Көкті сүйген көркімен таңдандырған Астанам. Көңілінде көргеннің ән қалдырған Астанам. Еркелеген есілдің ағасындай Астанам. Азаттықтың ақ жолтай баласындай Астанам. Ассалаумағалейкум, ардақты әлеумет. Күллі алаштың ордасына айналған Астанамыздың туған күні құтты болсын. Ұлтымыздың ұясы, қыран елдің тұғырына айналған елордамызға биыл 19 жыл. Қазақтың құт мекеніне айналған өлке Қазақстанның әлем алдындағы абыройын көтеріп, терезесін теңестірді. Шағын облыс орталығынан алып шаһарға айналған Астананың бүгінгі келбеті адам танымастай өзгерген. Бақыт мекеніне айналған елордамыз әдебиет пен мәдениеттің, өнердің ошағына айналып үлгерді. Ендеше мереке құтты болсын! Бұл қазақтың келешек сенікі жастар жалында асуларды алыңдар сүйіндер бір білім екі ғым үш дегенім бірлік бір бірлік жастар жаныңда аялаған астанамыз бар құсы басында Қазақстан ғажабыстан бар достарым қасында нұрын тасқан Қазақстан бақытымыз расында Бағасын біл мұның қасыма Сен, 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 сен деп шаттанам Жадырап жайнам Мен, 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 мен де астанам Бақытын тойнам Сол, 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 сол шақтарда Қаламыз байда Жырқап тұрар көгінде асқағы Талай тарихты қойнауына бүккен, талай жасты қанаттандырған, алты алаштың құт мекеніне айналған бұл Астана. Тұғыры биік бас қалаға бірі білім қуып келсе, енді бірі өсер ұрпағым астаналық болса деген етпен келеді. Иә, 19-ға енді ғана аяқ басқан Астана бүгінде талайдың арманына айналды. Ерке есілдің жағасында танысып, табысқан жастар әсем қаламен бірге жасасып келеді. Иә, Астана жастардың қаласы. Махаббат қаласы, бұл бақыт мекені.
атақты күнінде, Астананың туған күнінде 38 жұп неке куәлігін алды. Біз жас жұбайларды құттықтаймыз. Қала күні қарсаңында неке куәлігін алу жас жұбайлардың арасында кең таралған дәстүр. Некесін қидыруға ниет білдірген жұптардың жас мөлшері 18-ден 40-қа дейін. Қуанышты сәтті бөлісуге жас отбасыларды қолдап, жақындары, достары, ата-аналары келді. Құттықтап келгендер қатарында өнер иелері де болды. Сіздер ақкөйлек кию мүмкіндігіне ие болып отырсыздар, және де осындай керемет күні ақкөйлек киіп отырсыздар. Мұның өзі үлкен тарих қой деп ойлаймын. Бұл шара 2008 жылдан бері өткізіліп келеді. Егер де осы уақытқа дейін әр жұп жеке салтанатты қаласа, бүгінде мұнда бірнеше жұп некелерін қидырып отыр. Жүздері шаттыққа толы 40-қа жуық қалыңдық той көйлегін киіп, күйеу жігітімен болашаққа қадам басқанын көретін кез сирек кездеседі. Бұл шынында да өте әсерлі. Қазіргі кезде халық арасында осындай атаулы күні некесін қию өріс алып келеді. Салтанатты сәт Экспо 2017 көрмесінің өткізілуімен тұспа-тұс келгендіктен жас жұбайлар серуенді көрме аумағында фотосессиядан бастады. Неке куәлігін алған соң дәстүр бойынша көкке шар ұшырған оларды фуршет, естелік сыйлықтар мен кәдесыйлар күтіп тұрды. Бас жүлде теледидар, Бурабай және Түркияға жолдама болды. Шын мәнде біз бүгінгі күнді арнайы Астана күніне екеуміздің некемізді қисақ деген жоспар болған жоқ. Осыдан бір ай бұрын өтініш бергенбіз. Дәл осы Астана күні қарсаңында 5-ші күні біздің неке қию туралы куәлігіміз дайын болды. Елорданың туған күнін қарсаңында шаңырақ көтеру бізге қосымша жауапкершілік сыйлайды. Себебі біздің бүгінгі қуанышымызды ел жұрт күллі Қазақстан көріп жатыр. Енді бізге тек қана шаңырақты биік, отбасыны берік қылу керек. Ата-анамыздың, достарымыздың үмітін ақтау керек. Жыл сайын өтетін жас жұбайлардың салтанатты мерекелік неке қию рәсімі биыл 10 рет ұйымдастырылып отыр. Осы 10 жыл ішінде 500-ден астам жұп елордамызда шаңырақ көтерген. Арайлым Ғайысқызы, Есенбек Әкімбай, Айгерім Бекбергенова, арнайы таң шолпан. Астана туған күнімен! Гүл Астана күннен күнге аспандап, аға десіл көк толқын астарлап. Адам түгіл көзі тоймай сағынып, көк жүзінде айналады құш шарлап. Бүгінде дүйім жұрт, берекесімен бірлігі жарасқан Қазақ еліне қызыға да қызғана қарап отырған рас. Аз уақыттың ішінде Қазақстан толағай табыстарға қол жеткізіп, биік белестерді бағындырып үлгерді. Иә, дұрыс айтасың. Бейбітшілік пен келісімнің, ізгілік пен жаңалықтың жаршысына айналған Астананың келбетіне сүйсіне қарайтын жарт жұрттықтардың саны жыл санап көбеюде. Иә, ел астанасы Есіл бойына ауысқан тұста сенімсіздік танытып күмәнмен қараған көп жұрттың бүгінде көңілі орнықты. Құлпырып жайнаған елордамыз әлемдегі ең әдемі астаналардың бестігіне еніп отыр. Астана қаласында гүлдендіру мен абаттандыру жұмыстары қарқынды жүргізіліп келеді. Жылдан жылға қаланы көмкерген гүл саны көбейіп, шаһарға ерекше сән беріп тұр. Мәселен, былтырғы жылға дейін гүл 16 гектар жерге егілсе, биыл бұл көрсеткіш 17 гектарға дейін өскен. Қала көшелерінде келе жатып, мынадай көз жауын алатын мүсіндерді байқаған боларсыздар. Биыл мұндай мүсіндер саны да көбейген. Өткен жылдары тек 18 мүсін жасалса, осы жыл 3 есеге артып, 70-ке жуықтаған. Олардың қатарынан Қазақтың қыл қобызын, домбырасын, ұлттық құндылықтарын және өзге де қызықты көріністерді ұшырастыруға болады. Енді соңғы жылдары Астана көгалдандыру мекемесіне шығармашылық топ қосылды, ғылым келді, және де өндіріс осы үшеуі қосылып жасайтын жұмыс. Бұл жұмыстар бір күндік жұмыс емес. Бұл жұмыстармен айлап отырамыз, жарты жылдап отырып, сызып жазып, ол қай жерге қалай әдемі түсу керек екенін ойластырамыз.
Шахарда көбінесе бір жылдық гүлдер егіледі. Олардың өзінің 78 түрі бар. Ал биыл бұған тағы раушан, дельфинум, алеусум сияқты көп жылдық гүлдер де қосылды. Бір жылдық гүлдермен текемет, клем жасау қолға алынса, көп жылдық түрлерімен түрлі дизайндар жасалып, мүсіндердің қасына орналастырылады. Астананы абаттандыру жайлы сөз қозғағанда қаладағы ағаш отырғызу жұмысын айтпай кете алмаймыз. Деректерге сүйенсек, алғашқы жылдары бір жылда 800 ағаш отырғызудың өзі арман болса, соңғы жылдары 20-25 мыңға дейін көшет егілген. Ал биыл бұл көрсеткіш 3 есеге дейін өсіп, 60-70 мыңға дейін ағаш егу жоспарланып отыр. Сондай-ақ, көгалдандыру саласында еңбек ететін қызметкерлердің саны да артып келеді. Енді былтырғы жылға дейін сол 1,5-1,200 адаммен жұмыс істейтін болсақ, енді биыл жалпы саны 2000-нан асып түсті. Өйткені жұмыстар көп. Енді ағашты да көп салып жатырмыз, гүлдерді де көп салып жатырмыз. Экспо көрмесінде де үлесіміз болды. Гүлдендіру жұмысы ең алдымен жылыжайдан басталады. Қалада 2 бірдей үлкен жылыжай жұмыс істеп, көгалдандыру жүйесін қамтамасыз етіп келеді. Олардың жанында дендро саябақ та бар. Назым Қайрат, Дәулетбек Абдрахманов, арнайы Таңшолпан үшін. Сайын Сарыарқаның төсінде орналасқан, сары белінде салтанат құрған Астана бұл тек саяси орталық қана емес, еліміздің мәдени ордасы да. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев атап өткендей, Астана біздің егемендігіміздің тірегі, елдігіміздің жүрегі, азаттығымыздың айнасы болып саналады. Астана өскелең қала, кемелде келісімді ойлардың, ізгі ниет пен игі тілеудің қаласы. Биыл ел Астанасы үшін мерейлі жыл. Қазақстанның Экспо халықаралық мамандандырылған көрмесін өткізуі еліміз үшін, Қазақстан үшін үлкен абырой. Экспо 2017 көрмесіне шетелден келіп жатқан қонақтарымыз Астана қаласының сұлулығына көздері тоймай тамсануда. Көрме аясында қаламыз түрленіп, көптеген жобалар іске асты. Солардың ретін келесі бейнекөріністен тамашалайық. Экспо көрмесіндегі қазақ павильонынан болашақта Астана ақылды қалаға айналатынан хабардар боласыз. Әлемдегі бүкіл қалалар жер ғаламшарының небәрі 1% ғана алады. Соған қарамастан энергияның 75% шаһарларда пайдаланылады екен. Алдағы уақытта адамзат баласына энергия жетіспеушілігі туындамау үшін баламалы энергия көздерін тұтыну қажет. Келешекте Астанада да күн, жел және су энергиясын қолдану кең өріс алмақ. Отандық ғалымдардың бұл саладағы еңбегіне жоғары баға беруге болады. Мәселен, Марат Қамбаров жасаған мына құрылғы 1000 киловаттқа дейін жел энергиясын жинай алатын мүмкіндікке ие. Бұл жел қондырғының классикалық жел қондырғының айырмашылығы оның тіреу нүктесінде жел жоңырақ басында өте қатты жел болғандықтан классикалық жел қондырғылары шыдамай сынып кетіп жатады. Ал басты айырмашылық оның тіреу нүктесі мен қалақшаларында. Классикалық жел қондырғыларда қалақшалары ұзын болса, Марат Қамбаровтың жел қондырғысының қалақшалары олар жуан және де қысқа болып келеді. Және де классикалық жел қондырғысында бір тіреу нүктесі бар, ал Марат Қамбаровтың жел қондырғысында екі тіреу нүктесі бар. Ол сенімділікті арттырады. Осындай құрылғылар алдағы уақытта үйлерді, ғимараттарды, тіпті қалаларды да қуат көзімен қамтамасыз етпек. Алпамыс Файзолла, Жанболат Қобдабай, арнайы Таңшолпан үшін. Кез келген мемлекеттің астанасы оның әлем алдындағы беделін көрсетеді емес пе? Қазақтың елордасы ұлы дала дүниетанымы мен жаңа заман көзқарасының үйлесім тапқан мекені. Елорда шын мәнінде Еуропа мен Азияны байланыстыратын тарихи орталыққа айналып үлгерді. Оған дәлел Астанамызда өтіп жатқан Экспо 2017 халықаралық көрмесі. Тілшіміз Алла Гаврина көрмеге келген қонақтармен сұхбат жүргізген екен. Рахмет әріптестер. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін шынымен де ерекше күн. Астана қаласының туған күні, бас қаламыздың туған күні. Шын жүректен құттықтаймын және де біз дәл қазір Экспо көрмесінің аумағындамыз. Мәселен, оңтүстік Африка елінің, яғни павильонның дәл жанындамыз. Менің қасымда Кристиан Мырза, осы павильонның өкілі, өзі әртіс. Жалпы сіздің бағдарламаңыз қандай, соны айтып өтсеңіз. Сәлем, жұмапел Кристиан. Біздің павильон көрме келушілеріне көтеріңкі көңіл күй сыйлауға дайын. Күн сайын оңтүстік Африка елінен келген әртістер мен музыканттар концерттік бағдарламаны назарларыңызға ұсынады. Бізге қосылып ән айтып, би билеуіңізге болады. Бұл жерде өте көңілді. Көп рахмет. Сонымен қатар бүгін біздің бас қаланың туған күні. Сізді де
Және де осы сәтті пайдалана отырып, біздің көрермендерімізге де бірер тілек айтсаңыз. Oui, je souhaite à tous les habitants de la ville de Kazakhstan. Қазақстанда тұратын барлық азаматтарды Астана күнімен құттықтаймын. Сіздер өте бақыттысыздар. Әсем қала Астана жылдан жылға көркейіп, құрылысы да қарқынды дамып келе жатыр. Гүлдене берсін деп тілеймін. Тағы да құтты болсын. Je joue et je joue de la musique et puis je suis satisfait. Merci beaucoup et joyeux anniversaire à tous. Көп рахмет. Сізге сәттілік тілейміз. Дәл қазір сіз сахнаға шығасыз. Сәттілік. Мінекі көріп отырғандарыңыздай, халықтың қарасы өте көп. Таңсәріден келіп кетіп жүрген шетелдік меймандар, Қазақстанның түкпір-түкпірінен келетін азаматтар, туристер өте көп. Соның ішінде оңтүстік Қазақстан өңірінен келген біздің Асқар ағамыз мен жанымда. Аға, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба, Аллушка? Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Таңшолпан бағдарламасының тұрақты сіз көрермені сізге. Және де жалпы экспо көрмесі қалай, ұнап жатыр ма? Экспо көрмесі өте керемет, ұнап жатыр. Азаннан бері осы жерде көп деген павильондарды көріп, қызықтап, таңырқап қалдым. Өте керемет ұйымдастырылған. Осы экспоға келуші бүкіл қазақ халқын Астана күніменен құттықтаймын. Рахмет сіздерге. Сізге де көп рахмет. Бүгінгі күніңізге сәттілік тіледік. Мат көрермен экспо көрмесі аумағында әлі де шаралар жоспарлануда. Алдағы 2 айда сізді экспо аумағына шақырамыз. Қызықтар өте көп. Не көріп отырғаныңыздай, оңтүстік Африка павильонының жанында осындай керемет биелер, керемет ұлттық әндер шырқалуда. Сондықтан да сіз де қапы қалмаңыздар. Мат көрермен, бүгінгі Астана күні тағы да құтты болсын. Әртестер, сөз кезек өздеріңізде. Рахмет, рахмет. Алла, сонымен қатар Есілдің бойынан тікелей эфирге шыққан біздің әртестеріміз Олжас, Данияр және Гүлнұрге де алғысымыз шексіз. Қайырлы таң, құрметті астаналықтар, мейрам құтты болсын. Таң жарық болсын, қадірменді көрермен. Бүгінгі күн берекелі болсын. Және де еліміздің жүрегі, елордамыздың туған күні құтты болсын. Иә, таң нұрлы болсын, ардақты ағайын. Расымен де бүгін мереке. Ояныңыздар. Астана, қарасаң көзің тоймаған сүйемін әсем кешіңді. Еркелеп толқын ойнаған аралап келем Есілді дейді. Неке осылай Есілді аралап бізге тікелей эфирге жаңағана байланысқа шықты әріптестеріміз. Расымен де бүгінгі ауа райын да сезінгендейміз. Шынымен де, бірақ байқаған боларсыздар. Астана аспаннан бөлек, Есілдің жанында, Есілдің бойында біздің әріптестеріміздің қасында бір тірі жан жоқ десек те болады. Себебі таң ғой, сағат жеті. Шынымен де, енді менің түсінуімше таң ерте тұру керек бүгін. Өйткені бүгін мейрам, бүгін мереке, іс-шаралар өте көп, сондықтан да барлық іс-шараға менің ойымша үлгеру керек. Ал бүгін сіздерді қандай қызықтар күтіп тұр, бұны сәлден кейін біздің қадірлі қонағымыз айтатын болады. Неке, қымбатты көрмен, сондықтан бүгін не ғұрлым ерте тұрасыздар, сол ғұрлым мерекеде ұзаратын болады. Сондықтан ояныңыздар дейміз. Ирина, кешір, жалпы ең ерте оянатын ол кім екен білесіздер ма? Жалпы ұйықтамайтын. Ұйықтамайтын, менің ойымша. Менің ойымша баян. Біз ұйықтамаймыз. Біз үшеуіміз ұйықтамаймыз, біздің әріптестеріміз жаңа тікелей қосылымға шыққан және жолаушылар. Жол жүретінің алдында ұйықтамайды, қобалжиды. Біздің елордамызға ағылып жатқан қонақтар легі өте көп. Сондықтан менің бір ой, бір идеям бар. Нұрлы жол жаңадан ашылған вокзал кешеніне барып қайтсам деймін. Келіп жатқан және елордамыздан өзге өңірлерге қонаққа бара жатқан жолаушылармен жүздесіп қайтсам. Тамаша. Олардың лебіздерін тыңдап қайтсам деймін. Иә, ендеше ол жақтағы тыныс-тіршілік біздеге де қызық, сондықтан байланысқа шығасың деген ойдамыз. Жақсы, ендеше студия сіздерге аманат, мен тікелей қосылымға шығуға әзірленейін. Сәттілік, бірақ басқа қалаға поездбен кетіп қалып жүрме. Кетпей, уәде. Біз сені күтетін боламыз. Қымбатты көрермен, ал мінекі студия біздің еншімізде қалды. Ендеше біз сіздермен біргеміз. Ардақтаға егерде Астана күнімен елордамызды құттықтап, ақжарма тілектеріңізді білдіреміз десеңіздер, мархабат, біздің тікелей эфир телефоны қызмет етеді. Иә, бас қалаға арналған өлең әніңізбен барша отандастарымызды құттықтауға мүмкіндіктеріңіз бар. Тікелей эфир телефонымыз 55-31-94, Астана қаласының коды 71-72. Хабарласыңыздар. Ал өздеріңізден қоңырау кезегі келгенге дейін, әсем әнге кезек береміз. Ол ән әрине Арман қала
астанамызға арналады. Duman asqağan danası köşti bastağan Beybitçiliktin besigi Ak Ordam törim Astana Kün menen birgeyi jañarğan jıl menen birgeyi jasarğan Jasambaz elim jasay ber bağanalı Ordam bastordan Қазағымның бағына дәрежесі дәлгелген Алашымның арманшыл көрегін әңгелген Талай ғасыр бабалар армандаған астанам Адақтанғы жер жүзі жарған қалам астанам Бар жұлдызы жарқырам жанған қалам астанам Айтағы әлемдік шақарлардың да ең жасы Астанам елдің жүрек ау түрегі мәңгі елбасы Антымақ пен бірлікке шақырған барша аймағы Желбірі берші қазақтың көтеріп көкке байрағы Жасай бер, арман қалам Астанама. Құрметті көрермендер, бүгін бізде Ташылбан бағдарламасына мерекелік шығарылым. Бүгін біздің жүргізушілер және тілшілер қаланың әр түрлі бұрышында, кез келген бұрышында тікелей эфирге байланысқа шығатын болады. Сондықтан да біздің тілшілерімізді, жүргізушілерімізді кездіктіріп қалуыңыз мүмкін. Жаңа ғана Баян теміржол вокзалына аттанған болатын. Ал біздің жүргізушілеріміз, әріптестеріміз Есілдің бойын жағалап жүр. Бірақ бағдарлама соңында міндетті түрде барлығымыздың басымыз қосылады. Арнайы сіздер үшін тіпті ән де шырқайтын боламыз. Сондықтан да экраннан алыстамаңыздар. Ал бізде Иә, шалғайдағы көрермендерде Таңшолпанмен бірге себебі сіздер телефон арқылы бізбен байланысқа шыға аласыздар. Дәл солай біздің көрерменіміз жасаған екен, байланысты күтіп тұр. Қоссақ. Таңырлы болсын. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Мереке құтты болсын. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қазақ елі, ұлы дала елі, армысыздар, мойқымның Бекмұраты. Өте қуаныштымыз, Бекмұрат мырза. Бүгінгі мерекемен сізді шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Біріншіден елбасының туған күні құтты болсын. Осы тұсқа келіп отырған Астана күні мерекесі құтты болсын. Жарқырай бер Астана.
Астана жарқыраған күнім менің, бір бақыт қонағымдай бүгін менің, арқаға ақ бейілмен қонып жатыр, екі сұлап қуанышым жүрім менің. Ресей Қытай менен түрегелі, бәрі де қол ұстасы бүгіндері ортаға салып жатыр өз ойларын, болашақ энергетика күннің көзі. Ой, тамаша. Бүгін сенің туған күнің Астана, бірге тойлы бәр әлемді қоссаң да, Париж, Лондон, Сеулді жүр аралап, Ереван тұр есігіңді ашқанда. Бүгін сенің туған күнің Астана, көппен тойлы құрылтайды қоссаң да, Мәскеу, Пекин, Анкара жүр қуанып, Экспоны ерекше етіп қосқанға. Экспо салтанатың бақ бол ұшқан, Астана тұрасың сен мақтаныштан, көк байрақ көкте бүгін желбірейді, жасай бер, жасай мәңгі Қазақстан. Ой, рахмет, аға, көп-көп осындай тамаша өлең шумақтарыңыз үшін. Жалпы өзіңіз қай қаладан боласыз? Біз Мойынқұм ауданы. Жалпы енді елордамыз күннен күнге ажарланып келеді. Соңғы рет елордаға қашан келдіңіз? Жалпы Астанада болып көрдіңіз бе? Былтыр Қазақ радиосының 95 жылында былтыр болдым 40 айында. Оның ар жағында жылына бір болып жүрім ғой енді, жылына бір екі рет барамын енді. Ай, тамаша. Ендеше бүгінде... Қазақ радиосында барамын ортасында. Бүгінде біздің редакторларымызбен бірге елорданы аралауға мүмкіндік болады, сондықтан Таңшолпанмен бірге болыңыз. Жалынды сәлем жолдаймыз елорда төрінен. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет, қымбатты көрмен. Сіздер де бізге тікелей эфирге шыға аласыздар. 55-31-94 байланыс нөміріміз. Таңшолпан төменгі сызықша TV, ол Инстаграмдағы аккаунт. Сондай-ақ біздің төменгі экранның төменгі жағында WhatsApp желісіндегі нөмірімізді көре аласыздар, хабарласыңыздар. Ал енді қызықты ақпараттармен жалғастырсақ. Дұрыс айтасың, осыдан бір жыл бұрын елорданың 1000-ші тұрғыны дүниеге келген болатын. Еліміздің бас шаһарының 1000-ші тұрғыны Саида Мұхамедияр жақында бір жасқа толды. Иә, Саиданың анасы оны нағыз әртіс дейді, бүлдіршін билейді, ән де айтады екен. Иә, балақайға өнерің өрге жүрсін дейміз, ал біз балалар тақырыбын ары қарай жалғастырамыз. Астана балалар көзімен қандай екен? Назарларыңыз экранда болсын. Балалар Астанадағы көркіне көз тоймайтын ғимараттарды көргенде қандай әсерде болады екен? Бала қиялында шаһарға бірге саяхаттайық. Аға, бәтіре, талға ұқсайды екен. Бәрі күнде. Бұл менің әсем қалам Астанам. Мен Астанада дүниеге келгенмін. Жасым 9-да. Қаламыз күннен күнге көркейіп, әдемі болып келе жатыр. Өскенде Астанада қызмет етемін. Мен осындай қалада тұратыныма мақтанамын. Ал мына кішкентай балақайлар Астанадағы көрікті ғимараттардың макетін қатты қағаздан жасапты. Олар болашақта архитектор болуды армандайды. Иә, балалардың көзімен біздің елордамыз, Астанамыз дәл осында екен. Құрметті көрермендер, эфирде Таңшолпан. Бүгін Астанамыздың туған күні, бүгін үлкен мереке, мерейтой. Сондықтан да баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз. Иә, қымбатты көрермен, сіздер де тілек лебіздеріңізбен бөлісемін десеңіздер, хабарласыңыздар. Неке, бізге айтып үлгергенше хабарласқан көрермен бар. Ендеше Қарағандыдан хабарласқан Тұрысбек Мырзаны байланысқа қосайық. Тыңдап тұрмыз. Таң жарық болсын. Иә, теледидардың дауысын бәсеңдетіп қойсаңыз, біздің байланысымыз жақсара түсет, бізбен телефон тұтқасы арқылы ғана тілдессеңіз. Алло? Ал құрметті Таңшолпан жүргізушілер. Иә. Қайырлы таң. Бірінші. Иә. Иә, бірінші. Айта қойыңыз, Астанаға деген ыстық лебіз тілектеріңіз болса. Сіздерді елбасының туған күнімен құттықтаймын. Астананың 19 жылдығымен құттықтаймын. Астанамызға тілектеріңіз болса. Иә, ал енді мынау мен бір куплет өлеңім бар, Астана туралы соны айтып берейін. Шілдайының 6-сы Астананың туғаны. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Тікелей эфирдесіз. Бабалардың арман еді,
теңдік құру ұлтына 19 жас бал бөбек қой. Иә? Алло. Шақтың арманы. Өкінішке орай үзіліп кеткен секілді. Иә. Өкінішке қарай байланыс үзіліп кетті, дегенмен тағы да хабарласыңыз. Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, біз сіздермен біргеміз. Дәл қазір қысқаша аңдатпа, одан кейін қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, эфирде таң шолпан. Бүгін бізде мерекелік шығарылым, себебі Астанамыздың, ел ордамыздың туған күні. Осы орайда, Ирина, менде бір сұрақ. Ең алғашқы Астанаға келуің туралы айтып берсең. Қай жылы, қашан? Енді Астана қаласына ең алғаш рет мен шамамен студент кезінде бірінші курста оқып жүрген кезде келдім. Ол кезде енді шынымен елордаға келген кезде сәулеттері, зәулім-зәулім ғимараттары көздің жауын алды. Сонысымен де мен қалаға ғашық болдым, Астанаға қоныс аударсам ба деген арман сол кезде пайда болды. Кейін сәтін салып, неке 2013 жылы елордамызға қоныс аударуға мүмкіндік туды. Ол мүмкіндікті қалып жібермей, енді мен осында елордалық, мен астаналықпын енді. Енді 2013-те қоныс аудардың. Мен де 2013-те қоныс аудардым. Шамамен астаналық... Мен қайталама деп айттым ғой. Енді мен білмедім ғой, сен келген. Астаналық болғанымызға 5 жыл уақыт болды. Иә, құттықтаймын. 5 жыл. Құтты болсын, құтты болсын. Енді елорда еліміздің егемендігінің айғағы екені рас. Иә, Астана алашқа айбын берген, елдің еңсесін көтерген асқақ та рухты қала. Ерке есілдің бойындағы елордамыз қазақтың қуанышын, қуат күшінен бой көтерді. Астана ақындар жырына арқау болды. Қаншама әсем әндер дүниеге келді. Ендеше сол әсем әнге кезек берейік.
Қымбатты көрермен, әсем ән сіздерге ерекше көңіл күй сыйлады деген үміттеміз. Ал біздің қадірлі қонағымыз жарық студиямызға келіп үлгерді. Ендеше таныс болыңыздар. Астана қаласының мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқарма басшысының орынбасары Нарима Абылқызы бүгін біздің студиямызда қонақта. Біріншіден сізді бүгінгі ерекше сүйікті мерекемізбен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет сізге, рахмет. Мереке қарсаңында елорда тұрғындары мен қонақтарына көптеген тосын сый дайындадыңыздар. Ендеше осы жайлы толығырақ өзіңіз айтып өтсеңіз. Қандай мерекелік іс-шаралар бүгін жоспарлануда? Негізгілеріне тоқталсаңыз. Жақсы, рахмет. Әрине, қала күні өте маңызды күн. Бәріміз тек астаналықтар емес, Қазақстандықтың барлығы да осы күнді күтеді. Және де айта кетерлік жайт, биыл Астана туған күні біздің халықаралық көрме Экспо 2017 мен ұштастырылып отыр. Сондықтан әрине дайындаған шараларымыз өте көп. Оны айта берсек, әрине осы эфирдің уақыты да жетпейді. Негізі маңыздыларына тоқтасақ, бүгін өтетін шаралардың арасында әрине айтып кету керек біздің қалалық алаңда өтетін Астана самалы атты үрмелі аспаптар оркестрлерінің бүгін соңғы күні әдемі концерті болады. Және бұл концерт жаңа плац концертпен аяқталады. Және де өтетін парад жастар сарайынан бастап республика даңғылымен өтеді. Өте әдемі көрініс болады. Сағат нешеде болады бұл шара? Бұл шара сағат 4-те басталады. Бір жарым сағаттай болады. Сондықтан біз көрермендерімізге үлгеріп, барыңыздар деп айтамыз. Әрине, барыңыздар. Ерекше шоу болады. Я, дұрыс айтасыз. Және де осы концерттің алдында Астана осы концерттің алдында Серпер атты халық аспаптар оркестрлерінің де соңғы күні өтеді. Өте тамаша іс-шара. Бұл шарада 6 оркестрлер, қазақстандық және ресейден келген оркестрлер, 200 музыкант бір мезетте күйлер Серперден бастап Сарыарқаға дейін 200 музыкант орындайды. Ол әрине өте әдемі көрініс болады деймін. Бұл шара сағат 1 мен 3-тің арасында қалалық алаңда өтеді. Келіңіздер, көріңіздер. Иә, тамаша. Ендеше елорда тұрғындары мен қонақтарына көптеген тосын сыйлар дайындаған екенсіздер. Расымен де таңнан бастап кешке дейін тіпті алдағы демалыс күндердің барлығына көп-көп жоспар бар ғой. Әрине, жоспар көп. Бірақ та деген бүгінгі күн өте тығыз. Жалғастырсақ, бүгінгі күннің мерекелерінің шараларының арасында әрине бүгін басталатын Астана Барыс аренада басталатын ресейлік олимпиада чемпионының Евгений Плющенконың шоуы өтеді. Бұл шоуға қатысатын ресейдің танымалы сырғанау жұлдыздары, солардың арасында жаңа Евгений Плющенконың өзі, Ирина Слуцкая, Канададан келген фигуристі Эммануэль Сандю. Бірақ та бұл шара тек бір күнмен шектелмейді. Бүгін басталса, шілденің 15-не дейін болады. Бұл да әрине өте әдемі, тек өз шоу ретінде емес, өзінің декорациясы да әдемі. Бұл декорацияда голограммалар болады, видеоматериалдар өте-өте көрікті. Және де өзінің бір әдемі ғажайып костюмдерімен келушілердің көңілін аулайды деп ойлаймыз. Иә, расымен де мәнерлеп сырғана ол ең әдемі спорт түрлерінің бірі. Сондықтан қымбатты көрермен, бұны да көріп үлгеріңіздер дейміз. Себебі бұл шоу тек қана 15-ші шілдеге дейін өтетін болады. Осы уақыт аралығында ғана бұл шоуды көруге мүмкіндіктеріңіз болады. Ал 6-шы шілдені күтетін тағы бір себеп бар.
еліміздің жаңағы Елорда тұрғындарының ең сүйікті сәті ол мерекелік отшашу шығар. Дұрыс, дұрыс айтасыз. Бүгінде дәстүр бойынша отшашуды күтеміз ғой. Әрине, отшашу міндетті түрде болады. Сағат 23-те басталады. Және де қаланың үш жерінен беріледі. Ол дәстүрлі біздің өзіміздің белгілеген алаңдар. Ол жаңағы Есіл өзенінің жағалауынан, және Хан Шатыр ойын-сауық сауда орталығының қасы, және де Пушкин Абылайхана көшелерінің қиылысында болады. Оны әрине біздің қалалықтар да күтеді, келген қонақтарымыз да күтеді. Ол да бір енді ғажайып әдемі көрініс болады. Ендеше көп-көп жұмыстың атқарылғанын бүгін сіздің сөзіңізге қарап байқалып отырмыз. Расымен де Елорда тұрғындары мен қонақтары бүгінгі мерекелік көңіл күйді ерекше сезінет деген ойдамыз. Көп-көп рахмет. Бүгін мереке күні уақыт тауып студиямызға келіп, пайдалы және қызықты ақпаратпен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Тағы да Елорда күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Барлығыңызға да мереке құтты болсын. Рахмет. Жұмыстарыңыз сәтті болсын. Қымбатты көрермен, ал Таң Шолпан ары қарай жалғасады. Иә, расымен де Елордаға ән арнамаған немесе жыр арнамаған ақын жоқ шығар. Және де суретшілер де Астананы бейнелеуден талмайды. Ендеше Астана суретші көзімен қандай екен көрейік. Жаңбырлы Астана картинасы суретші Нұрлан Әбішевтің бас қалаға арнап салған оңға жуық туындысының ішіндегі ең озығы. Аталмыш еңбектің өмірге келу тарихы да ерекше. Қара бордюр бар ғой, тұр ғой, соның мына жағында бордюр отырдым да, суретті салдым, үй аяқ астынан жаңбыр. Аспан қарайып кетті да, жаңбыр құйды. Содан демде суық кеттік, содан Шолпан мен жолдасым келді де зонтикті ұстады. Содан мен бұл суретті мен 40 минуттай салдым. Ал көшедегі жаңбырдан қашып сабылған халық бұл көрініске таң қалып жатты. Бұл күнді ешқашан ұмытпаспын. Мен қолшатырды ұстап тұрдым. Ел жұрттың назары бізде болды. Себебі Астанада мұндай көрініс кездесе бермейді. Тіпті шығармашылықтың қаласы Алматыда да солай. Үстіміз малмандай су болды. Нұрланның солғын алған су жаңа аяқ киімі де жарамсыз болып қалған есімде. Есесіне осындай керемет пейзаж пайда болды. Қылқалам шебер үшін осы кішкентай туынды шынайылығымен құнды. Сол сапарда салынған оңға жуық картина түгелдей сатылды, ал жаңбырлы Астананы ешкімге бергім жоқ дейді өзі. Көбі жаңағы архитектура бәрі әдемі, жалт-жұлт еткен, түп-түзу жаңағы. Ал мына сурет ерекше жаңағы көп зат көрінбейді ішінде жаңбырмен жабылып тұр. Содан енді алам деген адамдар болды, Астанадан келген таныстар. Енді әзірше сатқым келмейді, жалғыз сурет қалғаннан кейін. Суретші Нұрлан Әбішевтің тағы бір қыры скульптура өнері. Оның қолынан шыққан ақбозат мүсінімен алып барыс Алматының зәулім ғимараттарына сән беріп тұр. Еліміздің бас қаласына қосқан үлесі де аз емес. Кезінде Астанаға арнайы барып, үш бірдей субұрқақтың жобасын жасаған. Оның біреуі салынып үлгерді, қалған екеуі уақыттың еншісінде. Біреуісін көрдіңіз бе, Хан Шатырдың жанында. Түнгі көрініс, масштабпен адамдар келе жатыр. Бұл эскиз жасалды кезінде. Эскиз алды мен қағазда жасалады, сосын 3D проект жасалады. Енді салынуы тиіс субұрқақтың екіншісі қазақ үйді бейнелейді. Яғни ортаңғы құбырмен су жоғары көтерілгенде уық пайда болады. Одан соң кереге бой көтереді. Бұл жоба іске асып жатса, Елордамыз шырайлана түспек дейді шебер. Нұрлан Әбішев Астананың туристік логотипін жасауға да атсалысыпты. Бірнеше сызбаның ішінен мына нұсқасы қабылданған. Енді суретші көзімен Астана қандай қала? Айтуынша, бас қаланың тұрғындары көшбасшылық қасиетке ие. Соған орай архитектурасы да биікке ұмтылып тұрады. Бір сәт саябыр таппайтын самал жел де Астананың айбатын танытатындай. Қылқалам шебермен тілдескен Айнұр Қалдыбайқызы, Тасқын Тәбәрәк, арнайы Таңшолпан үшін. Қымбатты көрермен, тікелей эфирге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Елордамызға қандай тілек айтады екен, дәл қазір білетін боламыз. Қайырлы таң! Алло, қайырлы таң, саламатсыздар ма? Бізге қай қаладан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Мен оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданы Қызылқия ауылынан хабарласып тұрмын. Сіздерді Астананың туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Есіміңіз кім? Есімім Фируза. Фируза, сізді де бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Елордаға келіп көрдіңіз бе?
Бізде барған жоқпын, бірақ Алла бұйырса барам деген ойдамын. Келіңіз, міндетті түрде келіңіз Экспоға. Баян, сіздерді Астананың туған күнімен құттықтаймын. Әрқашан да аспанымыз ашық. Аспанымыз ашық болсын. Тоқтырым негізі қаншадан бері хабарласып ем сіздерге байланыс. Олмады. Құттықтаймын сіздерді. Рахмет, көп-көп. Сізді құттықтаймыз. Алдағы уақытта Елордаға келу сәті түседі деген ойдамыз. Ал бүгін Елорданы бізбен және біздің тілшілерімізбен бірге аралауға мүмкіндік аласыз. Рахмет хабарласқаныңызға. Сәлден соң біздің әртесіміз Баянда тікелей эфирге шығатын болады. Ғалымжан, сен не істеп тұрсың? Қыз, бір минут Мапуту. Одан кейін Бандер Сери Бегаван бар. Яму Сукро деген қалалар бар. Ғалымжан, сен не санап отырсың? Енді, Ерин, мен жалпы барлық мемлекеттің астанасын білемін бе деп ойласам, тіпті мен білмейтін астаналар мемлекеттер де бар екен, солардың өзімше мен білмейтін мемлекеттердің тізімін жасап отырмын астаналарды. Мысалы, Уагудугу деген қала бар екен. Уагудугу. Ол Буркина-Фасоның астанасы емес пе? Қаладағы халық саны, қателеспесем, 1,5 миллион адам ғана. Иә, Уагудугу әлемдегі ең кедей қалалардың бірі, Африканың батыс бөлігінде орналасқан елді мекендегі басты мәселе құрғақшылық. Ал Маджуру? Ол Маршал аралдары республикасының астанасы. Ол небәрі 10 шаршы шақырым аумақта алып, жатқанымен ол жақта порт, қонақ үйлер мен университет тіпті қалғы аралық әуежайда бар. Я, Нуакшот қаласы дегенде бар, Мавританияның астанасы, әрі ең ірі қалаларының бірі. Сахара шөліндегі бұл қаланың 1 миллион тұрғыны бар екен. Я, ал әлем астаналары тақырыбын біз ары қарай жалғастырамыз. Әріптесіміз Назым Қайратқыз әлемдегі ең әдемі астаналардың үздік бестігін дайындаған. Бірге көрейік. Астана жыл сайын тіптен күн сайын құлпырып келеді. Теңдессіз ғимараттар бой көтеріп, қала көркіне ерекше сән беріп тұр. Ал әлемде тағы қандай әдемі астаналар бар екен? Шолу жасап көрейік. Біз түзген бестікті алғашқы болып толықтыратын қала Токио. 5-ші орын. Токио – Жапония мемлекетінің астанасы әрі мәдени қаржылық өндірістік орталығы. Әлемдегі астаналардың арасындағы ең жоғарғы жалпы көлемді шығаратын қала. Токиоға барсаңыз, Эдо императорлар сарайын, Жапония парламентін, Гинзадағы Санай ғимаратын, Хамарикю саябағын және өзге де көрікті орындарды аралауыңызға болады. Әсіресе көктемгі уақытта жолыңыз түссе, сакураның гүлдеген сәтін тамашалай аласыз. Келесі сатыға Ұлыбритания астанасы Лондон жайғасты. 4-ші орын. Лондон Британ аралдарында орналасқан ең үлкен қала. Халық саны 8 миллион. Дей тұрғанмен қала өте таза, жасыл желекке оранған. Жергілікті тұрғындар экологияға жіті мән беріп, өсімдіктерді молынан өсіріп, табиғатқа мейіріммен қарайды. Бұл астанаға бара қалсаңыз, алып Биг Бен сағатын, Тауэр көпірін, Букингем, Кенсингтон сарайларын көресіз. Үштікке де келіп жеттік. 3-ші орында Франция астанасы Париж. Француз жұртының елордасы көптеген келушілерді өзінің сән салтанатымен, дәмді асханасымен және әсем ғимараттарымен қызықтыратыны анық. Себебі Париж десе бірден Эйфель мұнарасы ойға оралады. 13 миллион тұрғыны бар қаланың тарихы сонау 13-ші ғасырдан бастау алады. Француздықтармен кездесу сәті түссе, Лувр мұражайына, Версаль сарайына және Люксембург паркіне бас сұғуды ұмытпаңыз. Әдемі астаналар тізімінің 2-ші сатысында Италия астанасы Рим. 3000 жылға жуық тарихы бар шахар мәңгілік қала деген атауға ие. Алайда Рим көне қала болғанымен әдемілігі сол қалпында сақталған. Италиялықтардың елордасына жолыңыз түссе, ежелгі Колизей театрын, Витториана ескерткішін, көз қызықтырар Треви субұрқағын, Ватикан мұражайын және өзге де ғажайып орындарды тамашалауыңызға болады. Сонымен 1-ші орынға да келдік. Бұл қай елдің астанасы деп ойлайсыздар? Әрине, Дубай қаласы. Дубай – Біріккен Араб Әмірлігінің астанасы. Арабтардың қаржылық, іскерлік әрі мәдени орталығы. Қарқынды түрде дамып келе жатқан қала зәулім ғимараттарымен, сәулет өнерінің ерекше туындыларымен таң қалдырады. Жергілікті халықтың жағдайы жақсы.
қаласы. Сол себепті бұл жерден алтынмен апталған, күміспен күптелген үйлерді, автокөліктерді көруіңізге болады. Қалаға барсаңыз, Әл-Джумейра саябағын, Бурдж Халифа ғимаратын, Бурдж Әл-Араб қонақүйін көріп, акулалармен бірге жасалатын дайвингті тамашалай аласыз. Мінекей дүние жүзіндегі ең көрікті астаналармен танысты. Біздің елордамызда әлем қалаларының арасында өзіндік сәулетімен, дәулетімен ерекшеленеді. Туған күніңмен, Астана! Назым Қайрат, арнайы Таңшолпан үшін. Just another rainy day, and keep it moving. Fearless, it is not the absence of fear, it is courage in its face. I am you, you're me, sister. I hope my songs give you strength. Your songs are showing you're the star. You just keep being who you are. Майя Азусы соулы әнші. Қош келдіңіз, қайырлы таң, төрлетіңіз. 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 We are very glad to see you here today. Thank you for coming. Сиван. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта жаңа айтып өттім. Соулы әнші Майя Азусы және аудармашы Айдана Талғат қызы. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Астанаға бірінші рет келуіңіз бе? So is it your first visit to Astana? I'm so pleased to say that this is my first visit to Astana. Quite beautiful city, and I'm pleased to be here for the expo as well as to do some live presentations. Сіздің де біздің елімізге келгеніңіз үшін көп-көп алғыс білдіреміз. Жалпы ерекше ән сыйладыңыз, қандай тамаша.
Және де сіздің өзіңізге де мадақсыз айтықыңыз келіп отыр. Өзіңіз ерекше әдемісіз, ерекше стиліңіз қалыптасқан және сырғаңыз қандай әдемі. Oh, do you notice these earrings? Байқадыңыздар ма бұл сырғанды? That I got in Arbat. Арбаттан. Very, very beautiful. Қазақша ой өрнек көйдің керімдің. Yeah, right away I joined, you know, now I'm Kazakhstani a little bit, maybe, you know. Біраз мүмкін, я қазақстандық болған шығармын дейді. Біраз болса да. Майя ханым, енді Астана ұнап жатыр дедіңіз жаңа ғана. Ал енді дастарханнан дәм таттыңыз ба? Did you try the traditional cuisine? I did. Oh man. Problem is I cannot recall the right the name of the dishes. I told my шығармын дейді атын. Like maybe three different dishes. Үш түрлі тамақтан дәм таттым. Қандай? Which one? Well, one that has lamb and mixed vegetables and also қойдың жасалған flatbread and another with the жұқан наны бар дейді. Handmade pasta. Одан кейін қолдан жасалған жаңағы кеспе and сыр етімен дейді. Тамаша. Ұнады ма? Did you like it? Of course. Әрине. Ал ет тамақ біздің бес бармақ, беш бармақ деп ет тамақ көрдің бе екен? What about the horse meat, our traditional like dish, which is беш бармақ? Okay, I didn't have the horse meat yet. Жылқының етін татып көрген жоқпын дейді, жаңағы беш бармақ ішіне салынатын жылқының етін татып көрген жоқпын. I didn't have it yet, but I also have been here only 2 days, so екі күн ғана Астанада болғаным, әлі уақытым бар. Экспо көрмесіне барып үлгерген шығар. Did you visit Expo, the pavilion? Of course, I have been to Expo. It's Expo-да very large and powerful. Үлкен екен және де күші сезіледі. There are a lot of attractions. So көптеген қызықты. For me, I've seen kind of an overview, but I didn't have the opportunity to visit each individual. Әр павильонды барып көрген жоқпын, бірақ However, I'm actually going to sing today inside of the pavilion. Бірақ бүгін павильонның ішінде ән айтамын. And I will be able to visit and explore a little more. Көбірек көретін шығармын. The architecture is extremely impressive also. Ғимараттар және зәулім ғимараттарыңыз өте әдемі екен. Тамаша, рахмет көп-көп. Ал енді жалпы өзіңіздің ән айту бағытыңыз туралы айтып берсеңіз. Қандай ән арнайсыз бүгінгі елорда тұрғындарына? One thing that I consider to be unique and special for my brand and my music is that I do a special focus on бағытым көбінесе жаңағы вдохновение дейді ғой. Шабыттандыратын музыка әндерді айтқанды жақсы көремін. I truly believe that music is an opportunity and a way to inspire and Себебі, uplift and power. Музыка ол осы жаңағы адамды шабыттандыратын және де өз ішіндегі өз ойыңды нағыз түсіндіре білетін бір құралдардың бірі деп күшті құралдардың бірі деп айтамын. Иә, расымен де музыка ол кез келген адам, кез келген халықтар үнсіз тілдесе алатын тіл ғой. Yes, that's true because all people they can understand music. It's like a mutual. Yeah, we say universal language, which is so true. I travel all around the world and I have қаншама елдерде болдым, әрине музыка ол универсалды түрде барлық адамдарға түсінікті нәрсе. Ал қазақстандық музыка әлемімен танысып үлгердіңіз бе? So what about the Kazakhstani music? Ұлттық әндерді тыңдап дегендей. Have you ever did you have chance to listen to folk music? A little bit. Traditional ones? Because I was introduced to some musicians that play the folk string instruments like the домбыра. Я домбыра ойнайтын музыканттармен танысқан болатынмын. And also I'm collaborating with a completely local Kazakhstani band. Қазақстанда құралған жаңағы Астананың бір музыкалық тобымен жұмыс істеймін дейді қазір. Енді біз қазір сіздің керемет фотосуреттеріңізден слайд-шоу тамашалап отырмыз. Алдағы уақытта осы суреттердің арасында Астанада түскен суреттеріңіз де пайда болады деген ойдамыз. We hope that we'll see more pictures of you in Astana. You will, for absolutely sure. Көресіздер. My sincere pleasure to be here. Thank you very much for having me. Also, I want to сіздерге Астанада болғаным өте қуаныштымын. Give a special thanks to the US Embassy for inviting me to be here and experience Kazakhstan. Америка құрама штаттары елшілігіне үлкен алғысымды білдіремін мені шақырғандар үшін. It's a pleasure to see you here today. Thank you for coming.
Спасибо большое. Келгенге шынымен де көптен-көп рахмет, құрметті. Сізге де рахмет, Майя ханым. Бірақ Майя ханым бүгін жалғыз өзі келмепті. Жалғыз өзі келмепті. ACDIC тобымен бірге бүгін біздің студиямызда екен. Бірге ән шырқап бересіз бе, әлде өздері айта ма екен? Алдымен осы топ туралы қысқаша мәлімет айта өтсеңіз. Майя, more information about ACDIC band. Ол ACDIC тобының музыканттары өздері жауап бере алатын шығар бұл сұраққа. Бірінші онда ендеше әнін тыңдап алайық. Let's listen to their music and their song. Хорошо. Always interfere. Why don't you understand? Don't be a rocket man. I'll be a little satellite rolling all over, falling into gravity, baby. Wait for you to catalyze. Key to your ignition. Why don't you understand? I'll be your rocket man. Сіздерге көп рахмет, ACDIC тобы. ACDIC тобы. Жігіттер, қош келдіңіздер. Thank you. Спасибо. Сізге рахмет. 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 Таң шолпан. Таң шолпан. Таң шолпан. Таң шолпан. Ал енді Қазақстанға қош келдіңіздер. Астанаға жалпы алғаш рет келулеріңіз бе? Welcome to Astana. Is it your first visit to Astana? First one. Yes. Алғашқы рет келіп тұрсыз. Ал енді жалпы Астана туралы көз қарастарыңыз қала ұнады ма? Сол туралы айтып берсеңіз. So how do you feel about Astana? Astana is beautiful, the people are wonderful, and the city is stunning. Адамдары тамаша, Астананың өзі керемет.
Енді қандай әсер алдыңыздар, сол туралы айтып берсеңіз. And more. How do you feel about Astana? We've been welcomed like we're one of the family here, and everyone has just been super friendly and awesome to us, and we've met a bunch of people that. Енді бүгін сіздер телеэкран арқылы бүкіл қазақстандықтармен жүздесуге мүмкіндік алып отырсыздар. Сондықтан біздің көрермендеріміз сіз туралы мәлімет қызық деп ойлаймын. Өздеріңіз туралы қысқаша айтып өтсеңіздер. So the information, we have so many viewers right now, and probably they are all want to know more about you in person. So you can just tell them more information about yourself. We are Acidic. We're from Los Angeles, California. Біздің тобымыздың аты Acidic, Los Angeles-тан біз, оңтүстік Калифорниядан. And we want to thank the U.S. Embassy Astana for having us out here. Қазір Астанадағы ақш елшілігін үлкен алғысымызды білдіреміз. We're really honored that everyone here in Kazakhstan and Astana has been so inviting and welcoming of our music. Біз үшін үлкен мәртебе, себебі елдің барлығы бізді Астана қаласында жақсы қарсы алып жатыр. Бұл біз үшін үлкен мәртебе деп санаймыз. So we're all from Los Angeles and we do a lot of kind of typical Los Angeles stuff. Like I surf, Matt works in the TV industry, Mikey's a recording sound engineer, and Josh... I'm a nutritionist. Әр қайсымыз Лос-Анджелесте, біз қазір сіздердің алдарыңызда музыкант ретінде келіп отырмыз, бірақ әр қайсымыздың өзіміздің жұмысымыз бар Лос-Анджелесте. Менің жұмысым бар, жәнегі Мэтт телевизияда жұмыс істейді. Одан кейін жәнегі Майкл өлең жазады, Джош және оның да өзінің бір жұмысы бар. Тамақ ішкенді жақсы көремін дейді. Тамаша, енді Acidic тобы осылай уақыт бөліп, таңертеңгілік біздің студиямызға келгендеріңізге көптен көп рахмет. Және де Майя ханым сізге де алғыс білдіреміз. And thank you, Майя, for coming. Рахмет. It's my pleasure. Рахмет. Міндетті түрде біздің бүгін студиямызға келген қонақтарымыздың өнерін арнайы концерттерге, кешкерге барып тамашалаймыз деген ойдамын. Ал және де біздің қадірлі қонақтарымызға, Майя, сізге табыстайын әзірше, иә? Қазақтың ұлттық тағамдарына қысқаша кішкене ғана... Бірге дәм татасыз. Иә, бірге дәм татуға мүмкіндік бар. Share it? I have to share it? Okay. I will try. Рахмет, құрметті көрермендер, өздеріңіз куә болғандай, бүгін бізге қонаққа Майя Азус және Калифорнияның Acidic рок тобы келген болатын. Ал енді жалпы Астанадағы өзге де шетелдіктердің Астана туралы пікірін білсек, қалай қарайсың? Иә, ендеше дәл қазір келесі бейнематериалға назар аударайық. Алпамыс Файзолла эфирде. Бұған дейін Германияда, Қытайда және Италияда өткен көрмелерде болдым. Астанада болатын экспо жөнінде 2 жыл бұрын Миландағы көрмеде естіп, сол кездің өзінде келеміз деп шешім қабылдадық. Астана заманауи талаптарға сай салынған сәулетті шаһар екен. 20 жыл бұрын ғана салына бастағанын ескерсек, халықтың қалай жұмыс істеп жатқаны бірден көрінеді. Баршаңызды Астананың туған күнімен құттықтаймын. Well, it is very nice to be here. Маған бұл қалада болған ұнайды. Өзімді жайлы сезінем. Осыған дейін 5 рет келген едім. Енді міне халықаралық экспо көрмесі уақытында да тағы келіп тұрмыз. Қазақ халқына табыс тілеймін. Астанаға 6-шы рет келіп тұрмын, бірақ бұл экспо көрмесі өтіп жатқан уақытта келгенім үшін қуаныштымын. Өйткені бұрын бұл қалада тек күз және қыс айларында болғандықтан күн өте суық болды. Ал қазір сәулетті ғимараттарға тамсанып, қала көшелерін емін-еркін аралаймын. Швейцария қалалары 3-4 ғасыр бұрын салынғандықтан жап жаңа шаһарды көру мен үшін айрықша жайт болды. My first experience in Astana was last year, December. Елордаға алғаш рет өткен жылдың 90-сында келдім. Астана өзімнің туған қалам Роттердам ұқсайды. Екеуінен де өзен ағып өтеді. Өзенің үстіндегі көпірмен жүргенді жаным сүйеді. Сонымен қатар мұнда сауда орындарын аралап, жергілікті халықпен араласып, ұлттық тағамынан дәм татқанын айт. Жылқының еті мен қымызды жақсы көрем. Қазақстан халқы осы уақытқа дейін жеткен жетістіктермен мақтануға толықтай құқылы деп есептеймін. Сіздерді Астана күнімен құттықтаймын.
болатын. Қазақстанның сәулетті қаласы Астананы көріп, аралағанымыз үшін ризамыз. Шаһардың туған күнінде сіздерге бар жақсылықты тілеуіміз келеді. Болашақта қала одан әрі өркендеп, гүлдене берерінен нық сенімдімін. Мен Астананы жақсы көрем. Я, біздің елімізге келіп жатқан қонақтардан осындай пікір естігенін біз үшін әрине өте қуанышты жайт. Сондықтан баршаңызға көп-көп рахмет дейміз. Қазақстанға қош келдіңіздер. Ал енді құрметті көрермендер, біздің баянда теміржол вокзалына жетіп қалыпты. Ал енді біздің жолаушылардың пікірін білсек, жолаушылардың құттықтау сөздерін, лебіздерін естісек. Ал баян, эфирдесің. Тыңдап тұрмыз. Баян, сөз кезегі өзіңде. Көңілге қалай? Рахмет, әріптестер. Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Нұрлы жол вокзал кешенінен сөйлеп тұрмын. Бірінші шілдеде ашылған осы керемет кешенде барлық жағдайлар қарастырылған. Бүгін Елорда күнінде қонақтарды күтіп алуға және Елорда тұрғындарын өзге нысандарға шығарып салуға қызметкерлер сақадай сай дайын екен. Мінекей қазір ығы-жығы халық барлығының да көңіл күйлері керемет, себебі бүгін мереке, ұлы той, Елорда күні, сондықтан да мерекемен құттықтау үшін вокзал қызметкерлерінің атынан Райымбек мырза қасымызға келіп тұр. Ендеше сөз тізгіні Райымбек мырза өзіңізде. Саламатсыздар ма, құрметті қазақстандықтар. Осы біздің вокзал кешенінің қызметкерлерінен бүкіл қазақстандықтарды және елбасымыздың туған күнімен, Астана қаласы күнімен бәрін құттықтаймын. Біздің вокзал кешеніміз ТМД мемлекеттерінің арасында ең үлкен, ең кең, ең керемет болып саналады. Сондықтан есіктеріміз әрдайым ашық, қарсы алуға әрдайым есіктеріміз ашық сізге. Рахмет, Райымбек мырза. Расында да құрметті көрермен, өз көзімізге өзіміз сенбей, расында да тамсанып тұрмыз, себебі алты қабатты ғимаратқа орналасқан осынау керемет кешеннің ішінде адамға қажеттінің барлығы бар. Жолаушылар дән риза, себебі бұл жерде тамақтанатын орын, сән салондары, түрлі қажеттіліктердің барлығы да бар. Елбасымыз айтпақшы, бұл посткеңестік кеңістіктегі ең заманауи, ең керемет вокзал кешендерінің бірі. Ал енді сіздерді елордамыздың кішкентай қонағы құттықтаймын дейді. Астана, туған күніңмен, мен сені қатты жақсы көрем. Рахмет, Айша. Мінекей, кішкентай еңкейген қарттан кішкентай бүлдіршіндерге дейін елордамызды қатты жақсы көреді. Оның дәлелі біздің елордамыздың тұрғыны, қонақтардың күтіп алуға әзір тұрған ағамыз. Ағамызға да құттықтау сөз тізгінін берсек. Астана күні құтты болсын. Дендері сау болсын, халқымыз аман есен болсын, әрқашанда дендері сау болып бақытты болсын. Астанамыздың бейбітшілік орталығы болсын. Осы арада бейбітшілік саммиті өтіп жатыр. Сол ұйытқы болып, ел-елдегі бейбітшілік орнатсын. Үлгі енеге болсын, елдерге енеге болсын. Рахмет аға, айтқаныңыз келсін. Мінекей көрдіңіздер ғой, құрметті көрермен, еңкейген қарттан, еңбектеген сәбиге дейін елордамызды қатты жақсы көреді. Жүректерімізде елордамызға, елімізге деген махаббатымыз сөнбесін. Нұрлы жол вокзалынан ыстық сәлем. Рахмет, рахмет. Рахмет, Баян, бізде Нұрлы жол вокзалына барлық жолаушыларға ыстық сәлем жолдаймыз, ал жол жүретін азаматтарға ақ жол тілейміз. Енді Баян, тездет студияда күтеміз өзіңді. Өліп жүргізген қызығырақ екенсің. Жоқ, Баян келген кезде мен аэропортқа барып, сол жақтағы қонақтарды, әуежайға барып, сол жақтағы қонақтарды күтіп алатын боламын. Түсінікті. Сондықтан Баянды күтеміз, қымбатты көрермен. Иә, біз бүгін тікелей эфирден біздің қаламыздың әртүрлі нүктелерінен тікелей байланысқа шығатын боламыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Иә, енді менің ойымша, Ирина, вокзалда да, әуежайда да келіп жатқан қонақтар көбіне негізінен экспо көрмесіне келіп жатыр. Шетелдіктер де олардың арасында өте көп. Бірер минуттар бұрын алпамыстың шетелдіктердің пікірі туралы білген болатынбыз. Ал енді бүгін туристер мен қонақтар әлеуметтік желіде түрлі газет журнал беттерінде Астана жайлы ой пікірлерін білдіріп жатыр екен. Енді көпшілікке қазақтың қонақ жайлылығы, бай салт дәстүрі ұнағаны сөзсіз және аз уақытта алып шаһарға айналған Астананың келбетіне тамсанып тұр. Иә, бүгінгі елордамыздың туған күні мен Қазақстандағы Түркия Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Невзат Ұянық мырза
құттықтаған екен. Елші Мырзан күлі Алаш жұртын ана тілімізді құттықтады. Ендеше экранға назар аударыңыздар. Қазақстандықтар, Астана тұрғындарын, және барлық қазақстандықтарды Түркі әлемінің ақсақалы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың туған күні, және Астана күнімен шын жүректен құттықтаймын. Биыл Экспо 2017 халықаралық көрмесіне байланысты Астана үшін gerekçe bir yıl. Expo körmesinde Türkiye'nin pavilyonu en ülken yani ademi pavilyonlardan biri. Expo imaratlarının kurulusuna Kazak bağırlarımız Ben Birge, Türk kuruluşçularının da sınırgen enbeyi orasan zor. Sonumen Katar bu yıl diplomatiyalık karım katnaslarımızın ornaganına 25 yıl doldu. Astana'nın görkeyip Kazakistan'ın halıkaralık arenalatı Абырой беделінің арта беруін тілеймін. Астана күні құттым олсын. Рахмет. Көп-көп рахмет. Ыстық лебізіңізге, тілегіңізге алғыс білдіреміз. Мінекей қымбатты көрмен, барша астаналықтарды, барша ел тұрғындарын мінекей елші Мырза осылай құттықтады. Я, Астана ел мақтаныш, әлемнің талай мемлекеттерінің серкелері бас қосып, пікір алмасып, маңызды шешімдер қабылдап жүрген алып қала. Бұл шаһар Еуразияның жүрегі. Мұнда қызмет етуде, білім алуда бақыт. Елордада танысқан жастар өте көп, түрлі салада ел мерейін асырып жүрген астаналық жастармен Еркін Сиезұлы сұхбаттасып қайтты. Көрейік. Астана Арланс командасының капитаны Олжас Сәттібаев Арландар сапында 2013 жылдан бері өнер көрсетіп жүр. 52 келі салмақта әуесқой бокста ел чемпионатын бірнеше мәрте ұтқан спортшы онда келіп тәжірибе жинады, ширыға түсті. Бүгінде Олжас бүкіл әлемдік бокс сериясы аясында 15-ші шілдеде Астанада Куба қабландарына қарсы өтетін кездесуге дайындалып жатыр. Ел намысы мен ер намысы сынға түсетін бұл бәсекеде Арландар жеңісті қолдан жібермейміз дейді. Біз енді спорт саласында оның өзіміздің командамызбен осы Астананың мерейтойына Астанада үлкен кешендер өтіп жатыр. Бас қаламыз әрине өз қолымыздан Астананың жеңісімен қуантамыз деп сеніммен айта аламын, Құдай қаласа. Әрине әр адам өз еңбегімен Қазақстанды қуанта білу керек деп санаймын. Ал орамды ой ұтымды тіркес, тапқырлығымен көзге түсіп жүрген жас ақынның бірі Ардагер Екәп. Жыраламанында сауырына қамшы салдырмай келе жатқан айтыскер бас қалатынан бәйгеге түсіп, абыройымен қорғап келеді. Елбасымыз қазақ болашағы, ел болашағы жастар деген бас айтады. Ендеше мағжандар айтқан ертеңге елдің болашағы біздеріміз. Ендеше көк туымызды желбіретіп, әнұранымызды көкте шырқатуға қазақ жастары атсалысайық. Қазақ елі мәңгілік ел болсын, қазақ елі жасай берсін. Келесі кейіпкеріміз елордадағы нейрохирургиялық орталықтың дәрігері Еркін Жұмағұлұлы. Оқуды енді тәмамдаған бозбала орталыққа жұмысқа орналасып, білімін жетілдірді, біліктілігін арттырды. Қазіргі күні күрделі деген тамыр операцияларын елімізде жасауға зор мүмкіндік бар, дейді жас маман. Жылына 800-ге жуық көптеген күрделі қиын операцияларды осы центрде жасалып келе жатыр. Көптеген ТМД елдерінен науқастар келіп біз емделуде. Бізге берілген мүмкіндікті пайдаланып, еліміздің медицинасының жалпы дамуына, өзіміздің тарапымыздан, жастар тарапынан үлесімізді қоссақ деген ниеттеміз. Біз тілге тиек еткен үш кейіпкерде бір кездері Астанаға арман қуып келген жастар. Бүгінде әрқайсысы әр салада еселі еңбек етіп жүр. Олар сәт санап құлпырып, күн санап көркейіп келе жатқан жас қаланың кірпіші болып қаланып, тамшыдай болсын үлес қосуда басты міндет санайды. Еркін Сиезұлы, Ерлан Бисенов, арнайы Таңшолпан үшін. Құрметті көрермендер, эфирде Таңшолпан, кезекті қонақтарымыз уақыт тауып студиямызға келіп қалыпты. Таныстырып өтейін, Астанада туып өскен, Астананың көркеюін көрген жандар, елорда тұрғындары Нұржан Темірбеков ағамыз, Сәбила Темірбекова апамыз және де немерелері Айдана Темірбекова. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, мерекелеріңізбен. Бүгін енді Астанамыз 19 жасқа толып отыр. Енді Нұржан аға, өзіңіз енді осы жерде туып өстіңіз, өз көзіңізбен көрдіңіз, қашан туылдыңыз, қай уақытта, қалай болды, сол айтып берсеңіз. Менің енді бұл
тарих бойынша қазіргі астанамыз бұрын Ақмола болды ғой. Целиноград ауданы болды. Нақты осы жерде тумасамды осының маңында 70 шақырым жерін Шалқар деген кеншіде туып өскен. Бірақ жасыл шағымыз бәрі осы Ақмоланың ішінде өтті. Бүгін көшелерін білеміз, сай-сайларын білеміз, кино театрларға баратынбыз біз. Солардың бәрілігін көріп, егемендік алғаннан кейін, Астана атанғаннан кейін, қазіргі бұл жатқан жағдайды егер өз басым бұрын көрмесем, бұрын осы маңайда туып өспесем, білмейім, сенім ба, сен деймін. Тамаша, енді. Мынау күн-күн сайын көркейіп келатыр. Күн-күн сайын бұрын ең биік үйлер, қазіргі 90 бұрын Комсомол. Бес қабат ең биік. Иә, бес қабат ең биік деп бүйтіп қарайтынбыз да жоғарыға. Одан кейінгісі ана қазіргі Астананың әкемат, бұрын Домсовет дейтінбіз. Бірінші президенттің музейі қазіргі сол ғимараттар бізге керемет бәйтеректей болып көрінетін. Сол кездері. Енді қазір қарап отырсам, енді күн сайын Астанамыз көркейіп келатыр. Өзі қарап отырсаң, білмеймін. Кейде жаңа айтып өттім ғой, сенерін де, сенбесін де. Егер нетсе, бұлай сырттан қарасаң, бір суретке салып қойғандай. Дұрыс айтасыз. Бір жанаға кешірім сұраймын, енді Сәбила ханымға да бір сұрақ қойсам. Енді Астананы, Астанамызды Алматыдан осы Ақмола қаласына ауыстыру туралы үкім шыққан кезде, жалпы қандай сезімде болдыңыздар? Елорда болатыныңызды сезінген кезде? Енді Алматыдан Астанаға осы көшірген кезде әркімнің ойында әртүрлі күмән болды. Бірақ енді былай қарап отырған уақытында осы елбасымыздың арқасында осы Астана мінекей сол күмәннің бәрін басқаша сезімде сезіндірді. Елбасымыздың дені сау болсын, осы Астанамыз осындай көркейтіп, мінекей жаңа аға айтып кетті ғой, сенерімізді, сенбесімізді білмейміз деп. Шынына қараған уақытында күн-күн сайын көркейіп келе жатыр. Қай жеріне шықсаң да өзің көзің тоймайды енді. Демалып жүретін жерлерің де көп. Өте Астанамыз көркейіп келеді күн сайын, күн сайын. Енді біз осы жерде жаңа бүгін айтып кетті ғой, өміріміздің біраз өтіп жатыр енді. Балаларымыз да осы жерде жоғарғы оқу орнын бітіріп, осында қызметін жасап жатыр. Немереміз де мінекей тоже оқу орнын бітіріп, жұмысын істеп жатыр. Үлесін қосып жатыр енді. Өте қуаныштымыз. Рахмет. Енді немере демекші, Айдана, өзіңе келесі сұрағым, енді ата-әжең осы қаламен өсіп өнген, қаланың ел ордамыздың пайда болуын, қалыптасуын көрген, ал енді өзің елордаң туралы осы жерде туылғаныңа қуанасың ба? Сол туралы айтып берсең. Мен осы елордамызда, Астанамызда туғаныма өте қуаныштымын. Расында да бұрынғы Астананы фотодан, мысалы, суреттерден көріп жатамын. Ата-әжемнің әңгімесінен. Иә, ата-әжемнің әңгімесінен көріп жатамын. Қазір шынымен де еліміз, Астанамыз өте әдемі, күннен күнге көркейіп, өсіп келе жатыр. Мақтан тұтамын әрине. Осындай Қазақстанымыздың жүрегінде тұрып жатқанына. Рахмет, тамаша. Ал енді Нұржан аға, Сәбила ханым, сіздерді бүкіл жалпы Қазақстан көріп отыр. Әлі қазір енді барша қазақстандықтарды таңғы лебіздеріңізді білдіріп, одан кейін мерейтоймен құттықтап өтсеңіздер. Енді бүгін Астананың туған күні 19 жасқа келіп, 19 жас дегенің ол енді үлкен әжептәуір жас, отан қорғайтын жас. Соған жеткізгенге бірінші Құдайға шүкіршілік айтамыз. Ең бірінші осының бәрі болып жатқан Алла, екінші мына елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қажырлы еңбегі, көрегенді саясатты, екінші, үшіншіде мынау халқымыздың бірлігі.
сабырлығы. Әуел бастан, ел басын біз Нұрсұлтан Назарбаев айтқан сабыр, сабыр, сабыр етіндер деп. Сол сабырлықтың әне жемісін көріп жатырмыз. Дұрыс айтасыз. Әрдайым мұнау қазақ елі, осы Қазақстан азаматтары, Қазақстанның тұрғындарына әр жанұяда бақ дәулет болсын, бірлік болсын, бірлік болған жерде тірлік болады. Ғаяқтан шалмайық, сүрінген болса қолтықтап, әрман қарай осы елбасымыздың жобасын, осын саясатын қолдап, бітті де болса, тамшыдай не болса да соған қолдау көрсетіп, соны әрдайым көмектесіп, еліміз әрдайым тиіштік болсын. Рахмет көп-көп, Нұржан аға. Ал енді осылай таңертеңгілік уақыт тауып келгендеріңізге көптен көп рахмет, шын жүректен алғыс білдіреміз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған Астананың өзгеруін, Астананың Астана болып қалыптасуын өз көздерімен көрген әулет отбасы Нұржан Темірбеков ағамыз, Сәбила Темірбекова және де немерелері Айдана Темірбекова. Ал біз Таңшолпан бағдарламасын одан әрі әсем әнмен жалғастырамыз. Сағыныштың зарарыған кенді аймағын, туған жерім шырайлым балқаймағын.
Құрметті көрермендер, тағы да шын жүректен баршаңызды бүгінгі мерейтоймен, Астананың туған күнімен құттықтаймыз. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастыратын боласың. Жалымжан, себебі, иә, елордамызды туған күнімен құттықтау үшін келіп жатқан қала қонақтары өте көп. Енді оларды міндетті түрде қонақжайлық танытып күтіп алу керек қой. Сол үшін мен дәл қазір әуежайға барсам. Енді мен жалғыз өзім қалдым ба? Жоқ, сен жалғыз қалмайсың, қазір Баян келеді. Аха. Баян, онда Баян келеді. Сен кетесің. Мен ұшып кетпеймін, мен сол әуежайдан тікелей байланысқа шығатын боламыз. Ұшып кетпейсің, жақсы, тамаша. Дәл қазір шағын ғана аңдатпа, ауылдан келген бағдарламаны ғалымжан жалғастыратын болады. Құрметті көрермендер, өздеріңіз куә болдыңыздар. Жаңа ғана Ирина әуежайға біздің жолаушыларды күтіп алуға олардың көңіл күйлерін білуге кетті. Баян қазір бірер минуттан соң келеді. Жалпы ескертіп өткенде біздің тілшілеріміз, біздің жүргізушілеріміз елорданың кез келген нүктесінде сізден сұхбат алу мүмкін. Біздің тілшілеріміз, біздің жүргізушілер сіздермен халықпен бірге және де кезекті қосылым бізде Әлімбек қала халқымен бірге бүгінгі мерекені тойлауды бастаған екен, тікелей қосымға дайын. Әлімбек, қайырлы таң, көңіл күй қалай, халықтың көңіл күй қалай екен? Рахмет, әртестер, таң нұрлы болсын. Құрметті көрермендер, біз қазір Астана қаласы Ханшатыр ойын-сауық орталығының жанынан орын тепкен көшпенділер қаласы атты тарихи этнографиялық мәдени сауықтыру кешендеміз. Көшпенділердің өмірінен сыр шертетін қалашық Астана қаласының туған күніне орай арнайы жасалды. Бүгін сағат 11:00-де осы кешеннің салтанатты ашылуы болады. Көздің жауын алатын көне ғимараттардың мінекей соңғы дайындықтары жүргізіліп жатыр. Сіздерде тамашаласаңыздар болады. Иә, мінекей көшпенділер қаласы кешені жалпы бүгінгі Астана қаласында өтетін мәдени шаралардың ең ауқымдысы болмақ. Қазір менің жанымда осы кешеннің ұйымдастырушысы Жандос Қыдырбаев Мұрза тұр. Аға, көңіл күйіңіз қалай? Мереке құтты болсын. Рахмет, мереке құтты болсын. Таңы нұрлы болсын. Қайырлы таң бәріңізге. Бұл көшпенділер қаласының үлгісінде біз осындай жанұялық кешен салып шықтық. Енді Қазақстанның 150-ге тарта Қазақстанның жақсы шеберлерінің арқасында осындай бір әсем қаланы тұрғыздық. Енді қарап отырсақ, бұл кешеннің ауқымы да жалпы алаңда біршама кең екен. Мұнда қандай шаралар болады қазір? Бұл жерде қазір сағат 11:00-де ашылу салтанаты болады. Бұл жерде Қуанышбаев театрының әртістері өнер көрсетеді, және Астана филармониясының әртістері өнер көрсетеді, және бірнеше ойындар, жамбы ату, асық ату, сол сияқты қазақтың салт дәстүрлері, жаңағы қыз ұзату, сол сияқты дәстүрлер көрсетіледі. Рахмет сұхбатыңызға. Иә, құрметті көрермендер, бүгін сағат 11:00-де Ханшатыр ойын-сауық орталығының жанында орналасқан осы кешенді келіп тамашалауға кеңес береміз. Иә, құрметті біздің әртестер, жүргізушілер, сіздер де эфир біткеннен кейін осы кешенге келіп танысып тамашаласаңыздар болады. Әртестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, рахмет, Әлімбек көптен көп. Ал енді, құрметті көрермендер, менің әріптесім Баян бізге қазір қосылады. Баян, қош келдің қайтадан. Рахмет, Ғалымжан. Білесің бе? Ауа райы қалай, көңіл күй қалай? Тамаша, бәрі керемет. Жалпы елордамыз сондай әдемі, Ғалымжан. Қазір саған шығу керек. Шығып, халықпен жүздесіп, пікірлесу керек. Өйткені халықтың көңіл күйі өте керемет. Мен Нұрлы жол вокзалына бардым ғой. Вокзал кешені таң қалдырады кәдімгідей. Өйткені ол жақтағы
қонақтар дән риза. Елордаға келгендеріне сондай бақытты. Сондықтан менің ойымша, біздің де студиямызға мейман кепті ғой, мен көрдім. Жалғыз өзің емес, қонақты ерте келіпсе. Ендеше, құрметті көрермендер, қарсы алайық. Бүгін біздің студиямызға келген қонағымыз танымал күйші Айбек Бекбосын мырза. Қошеметтеріңіз. Қарекелді. Айбек мырза, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Төрлетіңіз. Ал қайырлы таң. Қайырлы күйіңіз қалай? Өте керемет. Жақсы, Аллаға шүкір. Енді Айбек мырза, өзіңіз енді күй шығарасыз, күй орындайсыз. Енді менің білуімше жалпы ән шығарудан көріп, күй шығару менің ойымша енді өте қиын секілді, өткен үлкен бір тебіреністі, үлкен бір шабытты қажет етеді. Ал енді сіздің осы кезекті шығарған күйіңіз үлкен бір ауқымды күй десекті болады, ауқымды тақырыпты қолдайды. Енді елбасы толғауы күйі. Енді бұны шығаруға не түрткі болды? Жалпы күй әлемі ол бөлек әлем. Судың астындағы мөлдір бұлақтың астындағы көрінбейтін алтын тастай көрінеді өзіме. Өйткені күй әлемі ол бүткіл әлемде жоқ әлем. Қазақ елінің маңдайына берген сыйы алланың. Сөйтіп бастасақ болады. Одан кейін бала кезімізден күй өнерін бойымызға сіңіріп, күйшілікті оқығаннан кейін, күйші атанғаннан кейін, әр қазақ, қазақ еліндегі қазақ азаматы, мен елімнен, елім маған не берді деп емес, мен елімнен не бер алдым десе, бір күйші арғанда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Оның үстінен бүгінгі Астана күніне, елбасының туған күніне ел ағаларымен ақылдаса отыра, қандай сый тартсам болады өз атымнан. Елбасының шаң теңіз кереметтей еңбегін қазақ елін бүкіл әлемге танытып, алып мемлекеттермен иықтірескен заман болды қазір, Аллаға шүкір. Сол еңбекті қасиетті қара домбыраның екі шегімен халыққа жеткізгім келді. Мен шама жарқыма қарап, қолымнан келгенше шығардым, бірақ күйшілерге үлкен ел ағаларының алдында ойнап, күйді сынаттым. Мен күйді сынатпай эфирден мүлдем шығармайын. Күйді бірінші күйшілерге сынатам. Ешқандай күй орындап жатқан жоқпын ба, ешқандай күйге ұқсап кеткен жоқ па деп күйді о бастан шығарған кезде, мысалға айтатын болсақ, 2-3 тартты шығарғаннан кейін бірден семейдегі Серік Рамазанұлы Малаев ағамызға тыңдатамын. Өйткені мен естімеген күй көп қой, мысалға да 10,000 күй бар. Мүмкін мен білмейтін бір күйді орындап жатқан шығармын, бір жерден естіп ұқсап кетуі мүмкін. Тың дүние сазда өн дегеннен кейін ары қарай шығара бастаймын. Оларды да тыңдатып отырамын, неге десеңіз, ол да ұқсап кетуі мүмкін. Сондықтан да мүмкін емес күйге ұқсамауы. Дей тұра сазда өн тың дүние іздейміз. Енді күй екіге бөлінеді, өзіңіз жақсы білесіз. Төкпе күй, шертпе күй. Төкпе күйді де, шертпе күйді де жалпы шығару өте қиын. Төкпе күйде ауқыммен, темпімен, жүрігімен алып кетуге болады. Ал шертпе күйде өте сазда өн керек. Сондықтан да елбасына шығарған күйімді бірінші Ұлы жүздің күйшілік мектебін зерттедік. Қалай болады? Төкпе ме, шертпе ме дегенге келдік пе? Жүрік шертпе болады мақамдары. Енді жалпы қазақты бөліп атқан жоқ мұ, бірақ дей тұра жеті мектеп бар. Дегенмен мектеп бар. Жеті мектеп бар. Дұрсайты осы. Сіз жеті мектептің сол Ұлы жүздің мектебін, күйшілік мектебін зерттедік. Содан кейін сол бағытта, яғни күй шығардым. Яғни жүрік шертпе болды. Ел ағаларымен ақылдаса отыра, атында ел ағаларымыз қойды. Елбасы толғауы. Шынымен де елбасы толғауы, неге десеңіз, қазақтың тұңғыш президенті, елбасымыз. Қазір қарап отырсаңыз, шет мемлекеттерге қарасаңыз, неше түрлі сұмдық дүниелерді көресіз. Жылаған ана, өлген бала, тастанды бала, атыс шабыс. Құдай бетін аулақ қылсын. Біздің қазақ елі біреу қызығып, біреу қызғанып қарайтын деп мемлекетіміз жасырады. Ештеңке жоқ. Шыны керек, мақтанышпен айтуға болады. Кез келген адам, кез келген өнер адамы болсын, басқа адам болсын, өзінің үлесін осылай бір теңізге, бір
судың тамшысындай үлесін қосса, онда тұрған ештеңке жоқ деп білемін. Дұрыс айтасыз, енді осы орайда та келесі сұрағымды қойғым келіп тұр. Енді авторлық туындыңызда бұл туындыда бір тұтас бір кезеңді, бір ғасырлар лебін көрсеттіңіз, соны тыңдаттыңыз халыққа. Енді сіздің ойыңызша бүгін тәуелсіз замандағы қазақтың ең үлкен жетістігі қандай? Тәуелсіз қазақтың ең басты жетістігі тыныштығы. Тәуелсіздігі. Ешкімге тәуелді емес, Аллаға шүкір. Өзіміздің қолбасшымыз бар. Кезінде қазақтардың өзінің ханы болған. Өзіміздің қолбасшымыз бар, өзіміздің елбасымыз бар, өзіміздің жеріміз. Анау қазақтың керемет сөзі бар, көтерейін десе туы жоқ, қорғайын десе жері жоқ дегендей. Қазақтың шынымен де абай айтпақтай, әр қазақ менің жалғызым деп. Қазақтың бірінші жетістігі сол. Екінші жетістігі енді Аллаға шүкір қазақтың қай ауданын, қай ауылын, қай өңірін қарамасаңыз да керемет концерттер өтіп жатады. Неге? Оның бәрі тыныштықтың арқасы. Ертең тыныштық құдай сақтасын жоқ болатын болса, концерт емес. Бүкіл еркектік құрбандық дей ма? Бүкіл еркектіктер соғысқа аттанып жатса, оның несі жақсы? Сондықтан да тәуелсіздігіміздің арқасында, еліміздің тыныштығының арқасында осындай тәуелсіз елімізде, мемлекетімізде өмір сүріп жатқанның арқасында осындай концерттер туындап, бүгін есік алаңға шықсаңыз болды, Астанада кез келген бұрышта концерт өтіп отыр. Оның өзі үлкен жетістік деп. Ойын, күлкі, әуен, кез келген әуен. Қайда бармасаңыз да достарымыз бар, өнердегі ағаларымыз бар, әпкелеріміз бар. Бәрі шетінен бүкіл Қазақстанды аралап концерт беріп отыр. Ел сағынып жатады. Бұндай мемлекет әлемде жоқ сияқты елестейді менің көзқарасым. Өйткені әлемдік деңгейде концерттерге барамыз, басқа шет мемлекеттерге көп шығамыз. Таң қалып қарайды, бір жылына бір концерт болатын сияқты. Мен өзімде таң қалып боламын да. Сондықтан да бұл мемлекетте тұрып жатқан қазақтар бақытты деп санаймын мен өзім. Осының қадір қасиетін біле білсек, шіркін ай керемет еді. Рахмет, тамаша жауап. Ал енді Айбек мырза, қателеспесем, тамыз айында есеп беру концертін жоспарлап отыр екенсіз. Енді бағана айттыңыз бастапқыда, күй ол бөлек әлем дедіңіз. Енді түсінімше, енді күй концертіне де дайындық басқаша секілді. Күй бөлек әлем. Ең тұңғыш Семей қаласында, Алаштың астанасы Қарт Семейде кешімді жеке концертімді берген кезде белгілі ақын досым Ринат Зайтов жүргізген. Сол концертіме қазақтың маңдай алды ақсақалдарының бірі Ғафиз Матаев ағамыз келген. Сол есіме түсіп отыр, Ғафиз ағамыз айтады, мен концертімде шығып, бұл күй кешіне көрерменнің өзі үлкен дайындықпен келу керек. Көрерменнің өзі үлкен дайындықпен келу керек. Бұл концерт деп айтылмайтын шығар, бұл күй кеші деп айтылған дұрыс шығар. Енді біз естімегеніміз, көргеніміз көп емес па әрине. Сондықтан да көрерменнің өзі дайындықпен келетін кешке қандай дайындық керек енді өзіңіз көзіңізге елестетіңіз. Концерт береміз, Алла қаласа, осы Экспо аясында, Конгресс холда. Қазір Астана қаласының концерттік залында концертім үш буыннан тұрады. Дәстүр, авторлық блок, жаңағы екінші, үшінші қазіргі заманға лайықты естірді. Концертке қазір бел шешіп бүйтіп кірісіп кеттім деп айта алмаймын, өйткені Астанаға дегенмен басталды да. Бір-екі ақ күн болды келгенімізге. Дегенмен концерт басталды. Біріншіден өзімнің ойым, әр адам бірінші психологиялық тұрғыда дайындық болу, дайындалу болу керек шығар. Іштей рухани дайындық. Рухани дайындық. Өйткені мен бұл концертімде Дина апамыздың ең күрделі күйі жігерді, кез келген күйші ойнай алмайтын, орындай алмайтын. Екіншіден Әбікен Қасеновтың қоңыр күйін орындаймын. Ол біреуге қалай көрінетінін білмеймін, менің өзіме үлкен ірі күйлер. Сондықтан да бұл күйлерді жаттамас бұрын, бұл күйлерді орындамас бұрын үлкен психологиялық тұрғыда дайындық керек адамның өзіне. Адамға жеткізе білу керек.
сондай дайындықтар жүріп жатыр. Менің ойымша сіз жеткізе білесіз, сіздің қолыңыздан келеді. Ендеше құрметті көрермендер, тамызда өтетін Айбек Бекбосынның күй кешіне келіңіздер, билеттер алдын ала сатылымға шығады. Алыңыздар, ал енді Айбек мырза, осылай таңертеңгілік уақытыңыз бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Ал қазір сіздің елбасы толғауы атты күйіңізге бейнебаян түсірілген екен арнайы. Сол бейнебаянның тұсаукесерін жасасақ, бірге тамашаласақ. Қарсы емессіз ғой? Әрине. Ендеше тағы да рахмет. Мейраңызбен шын жүректен құттықтаймын. Ал енді құрметті көрермендер, ұлттық арнада тұсаукесер Айбек Бекбосын елбасы толғауы. Айбек Бекбосынның өте әсерлі күйін тыңдады, құрметті көрермендер. Баршаңызды тағы да шын жүректен Астана күнімен, астанамыздың туған күнімен құттықтаймыз. Ұзындығы 2450 шақырым, алабының көлемі 177 шаршы шақырымды құрайтын Ерке Есіл Астананың келбетін айшықтап тұр.
Қазақ үшін құт мекенге айналған Есілдің жағалауы елордадағы көрікті жерлеріміздің бірі. Әуезді әнге арқау болып, ақын қиялмен ұштасып, суретші ғаламына жан бітірген сылқым Есілдің жағасындағы серуенге не жетсін шіркін. Серуенге ғалымжан эфирден кейін шығамыз. Қазір кезекті елордамызға арналған әндер шеруіне берейік. Cover Time айдары назарларыңызға ұсынамыз. Үйін жолдардан аман келеміз, асыл заман саған сенеміз. Жақсы өмір, жақсы күндер арнап сәлем беремін. Жерім қобырды, барын берем деп, елім жасап, ау, жарат ер еңбек. Ырысымыз тасып жатыр, алға басты жеделде. Толағай боп толамадым мәттен ай, Атырауға келер ме? Адым атыдан бір тауды. Шындырманда төбесі көксіз гүлдер, Экраннан Эвереске үстіпер. Обан адыр адырларды төбеде, Төбелерді тау деседе, Тау деседе біздіге. Таласпайым Қамзатықтай көкеммен, Таулы өмес құрылып өтеммен. Біздің дырда төбешікте амалар, Дүниеге тауда юлдар, Тауда юлдары келген. Көрермен, біз Таң Шолпан бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Студиямызда құрметті мейманымыз бар, таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі, Орман шаруашылығы және Жануарлар дүниесі комитетінің баспасөз хатшысы Сәкен Ділдахмет мырза студиямызда қонақта. Елордамыздың осылай жайқалып, жайнап тұруына, жап жасыл болып гүлден тұруына сіздердің үлестеріңіз бар. Осы жайында айта отырсаңыз. Қайырлы күн. Біріншіден барша қазақстандықтарды елорда күнімен құттықтаймыз. Осында елордамыз әрқашан жайқалып жүре берсін, осында әрқашан маңында көркейіп жасылдана берсін. Енді елорданың жасыл белдеуіне келетін болсақ, 97 жылы елбасының тапсырмасымен елорда маңында ағаш отырғызу жұмыстары басталған болатын. Бүгінгі күні осы 97-2017 жылдар аралығында 78,1 гектар жерге, және орман алқаптары егілді. Енді басты
Бұл жасылдандырудың басты идеясы, яғни Астана маңын, Астана қаласын түгелме жасылдандыру, орман алқабын үлкейту болатын. Білесіз, кезінде Астана болып қаланғанға бері қысы қатан болатын. Жел соққанда кәдімгідей көшеде жүру мүмкіндік болмайтын. Үскірік аяз болып тұратын. Үскірік аяз болып тұратын. Бертін келе, міне осы қала маңына осындай орман суыне байланысты, аяздың түсі де азайып, желде азайып, міне бүгінгі таңда шынымен де қаланың жасыл желекке айналып жатқанын біз көріп жатырмыз. Дұрыс айтасыз, расында да аяздың бетін қайтарып, мынау жазғы аптап ыстықтан құтқаратын осындай жасыл желекті орнату үшін көптеген адамдар еңбек етті. Енді осы қызметшілер жайында да айта отырайық, қаншама адам біріктірілді, осы орманды алқапты тұрғызуға қанша еңбек кетті, осыған да бір тоқталсақ дейміз. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетіне тиесілі жасыл аймақ мекемесі бар. 2000 жылдардан бастап осы жасыл аймақ мекемесі Астана төңірегінде ағаш отырғызу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгінде бұл мекеменің құрамында 8 орманшылық бар. Бұл орманшылықтар да бізде 26-ға жуық ағаш түрі егізіліп жатыр. Сонымен қатар мынау орманы егіп қана қоймай, жануарлар жіберіліп жатыр, яғни марал, бұғы, елік, соры бар, және де түрлі-түрлі құстары да бар. Бүгінгі таңда бұл мекемеде 500-ге жуық адам жұмыс атқарады. Осы уақытқа дейін, мынау елорданың көркін 80 мың гектарға дейін орман алқаптарына жеткізуге өз үлестерін қосылып жатыр. Енді тек Астана қаласымен ғана шектелмейді, бұл Астана жасыл бейділдендіру, бұл Астана Шучинск тас жолымен де, яғни орман әрмен қарай созылады. Басты мақсат, яғни мынау Астанадан кіре берісімен түгелмен қала ішіндегі парктер мен саябақтарды қосып, бұл Астана-Шучинск жолымен жалғасып барып, Ақмола облысының Ақкөл ауданының ну орманымен қосылуы болып тұр. Керемет. Жалпы енді бұл өте сауапты іс қой, жасыл бір ағаш ексеңде үлкен сауап аласың дейді, өйткені оның саясында демалған адамнан, жалпы экологияға қосатын үлкен бір артықшылықтары бар ғой ағаштың. Бұл іске жұмылдырылып отырған адамдардың әрине үлкен халықтың алғысына бөленіп жүргені мәлім. Енді алдағы уақытта қандай жоспарлар бар? Жаңа айттыңыз, 80 мыңға жуық гектар жерді қазірдің өзінде жасылдандырып үлгердік. Ендігі жоспар қандай? Ендігі жоспар бізде 2020 жылға дейін Астана қаласының және де Астана қаласына тыс орман алқаптарын 100 мың гектарға дейін жеткізу. 100 мың гектарға дейін ықтырма аралық түрде келесі этапта бізде жаңағы ағаш егу болып табылады. Бұл яғни осы күнге дейін егілген ағаштардың арасын ықтырма жасалады, яғни белгілі бір мезетте егіледі қатармен, одан кейін ықтырма жұмыстары жүргізіледі. Одан кейінгі тарапта бізде мынау реконструкция жасау жұмыстары, яғни білесіз қыста климаттан әлсіреген ағаштарды қайта қалпына келтіру жұмыстары болады. Енді бұл күтімінде жұмыстары болады. Яғни алдағы жұмыстар тек бұл межемен тоқтамай, Астананың төңірегін басқа қалалармен де оның орманын кеңінен өсіру. Яғни түгелімен Астана шаһарын жасыл желекке айналдыру. Керемет. Былайша айтқанда адамның қолымен кәдімгідей табиғатты гүлдендіру, табиғаттың дамуына үлес қосу деп айтып отырсыз. Енді 26 түрлі ағаш отырғызылды дедіңіз ғой. Ол ағаштар қалай іріктеледі? Ағаштың қандай түрлерін еккен дұрыс жалпы? Іріктеледі. Ең бірінші Астананың климаттық жағдайына қарай бізде ағаш түрлері іріктеледі. Яғни бұл бірінші жел не төтеп беретіндей, екіншіден мынау ең басты бізге талап бұл мақсат мынау жерге, яғни топырақтың құнарлығына төтеп беретін алдын ала, яғни зерттеу жұмыстары, тыңайту жұмыстары жүргізіледі. Яғни ғылыми жұмыстар жүргізілді. Ғылыми тарапта жұмыстар жүргізіліп, осындай ағаштың түрлері таңдалады. Бізде жаңағы айта кеткен болатын бағанағы қарағай, бал қарағай, қайын, шегірсін, жиде және сонымен қатар алма ағаштары және түрлі-түрлі жаңағы жеміштіктер егіледі. Мысалға Астана қаласындағы тас жолдармен жүретін болсаңыз, құлпынайды көруге болады. Міне бұлардың барлығы Астананың төңірегінде ағаштың түрлі-түрлі ассортименттері егілуде.
Керемет. Расында да экспоға қонақ болып келіп жатқан біздің шетелдік меймандарымыз таң қалысып, таңырқасып, біздің табиғатымызды сондай мақтап жатыр. Бұл енді шетелдің пальмаларынан да асып түсетіндей кереметте ағаштар егіліп жатыр. Алдағы уақытта елордамыз көркейе берсін деп тілейміз. Сізге рахмет, осы студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге. Алдағы уақытта енді сізге жеке өміріңізде де және жұмысыңызда да сәттілік. Жақсылық тілейміз. Елордамыздың мерекесі құтты болсын тағы да. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, біздің студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі, Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің баспасөз хатшысы Сәкен Ділдахмет мырза болатын. Біз шағын жарнамадан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, бағдарлама барысында біздің жүргізушілер және тілшілеріміз халықпен бірге сұхбаттасып, көңіл күйлерін біліп жатыр. Ал енді кезекті қосылымға кезек берсек. Иә, мінекей бірден екі қосылым бізді күтіп тұр. Бірі Ботагөз Советқызы, қазір Қазақ елі бейбітшілік және келісім сарайы жанында. Қазақ елі монументінің бейбітшілік және келісім сарайының маңынан және аэропорттан, біздің әуежайдан біздің Ирина Тен қазір қосылуға дайын. Ендеше Ботагөз Совет қызын байланысқа қосайық. Бота, сөз тізгін өзіңізде. Халықтың көңіл күйі қалай? Рахмет әріптестер, қайырлы таң құрметті көрермендер. Елордамыздың туған күні құтты болсын. Мереке, мерекеге жалғасын. Сайын сарыарқа төсінде қазақ жерінің тәуелсіздігінің нышанына айналған елордамызға, астанамызға 19 жыл. Тарих үшін қасқағым уақыт болғанмен осынау аз уақыттың ішінде елордамыз әдемі шаһарға, әдемі Астанаға айналды. Біз қазір осы елорданың әдемі көшелерінен тікелей эфирге шығып тұрмыз. Бүгінгі елорданың туған күніне еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған қонақтар өте көп және таң сәріден ол кісілер осы қаланы аралауға, қыдыруға шықты. Міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, суретке де түсіп үлгеріп жатыр. Біз сол кісілерді бүгін мерекемен құттықтаймыз және біздің ұлттық арнаның тікелей эфир арқылы барша қазақстандықтарды құттықтауға мүмкіндік береміз. Саламатсыз ба? Қайырлы таң, мерекеңіз құтты болсын. Міне сіз Таңшолпан бағдарламасы арқылы барша қазақстандықтарды бүгінгі мерекемен құттықтауға мүмкіндігіңіз бар? Қайырлы таң. Көңіл күйіміз өте көтеріңкі бүгін. Қазір қыдырып жүрміз. Астана, еліміздің жүрегінде Астанада бүгін өте әдемі, ауа райы тамаша. Осы Астананың тұрғынысыз ба? Иә, осында тұрамын. Бүгінгі іс-шаралармен танысыз ба? Қандай іс-шаралар болатынын? Мен өзім жалпы музейде жұмыс істеймін. Бүгін халық өте көп келейін деп тұр. Соған дайындалып жатырмыз. Ендеше мен бір кішкене сізге бүгінгі өтетін іс-шараларды таныстырып өтейін. Жаңағы Хан шатырдың маңайында үлкен іс-шаралар өтеді. Жалпы бүгін көбінесе ойын-сауық орталықтарында көптеген іс-шаралар болады. Соған барып қатысып, осы ұйымдастырушылардың жасаған жұмыстарына баға беріп қайтыңыз, көңіл күйіңізді көтеріп қайтыңыз. Сізге рахмет көп-көп. Рахмет. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң. Біз Қазақстан ұлттық арнасы Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирдеміз. Бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Осы Астананың тұрғынысыздар ма әлде қонақсыздар ма? Жоқ, біз Астаналық емес, Алматыдан келдік. А, қонаққа келдіңіздер. Бүгінгі мерекеге байланысты. Мерекеге байланысты. Мына қазақ халқының астанасы мына сарыарқа жеріндегі ұлы астанамызға келіп, соның туған қалыптасу қабілетін тойлауға келдік. Экспоға бардыңыздар ма? Бізде міне үлкен жаңалық, үлкен шара өтіп жатыр елордамызда. Экспоға бардыңыздар ма? Алла сәтін берсе, қазір түсіне барамыз. Міндетті түрде барыңыздар. Ол жақта да үлкен іс-шаралар жүріп жатыр. Ойын сауық орталықтарына барыңыздар. Ол жерде де шаралар өте көп. Сіздерге сәттілік тілейміз. Рахмет. Тілегіңізді жолдасаңыз бүгінгі Астанамыз көркейе берсін. Біз осыдан 13 жыл бұрын Астанада болғанбыз. Қазір Астана мүлдем жақсы өзгерген. Мінекей тәуелсіздік монументінің жанында тұрмыз. Елбасымыздың ескерткішінің жанында тұрмыз. Қуаныштымыз. Астанамыз осылай көркейіп өсе берсін. Бүкіл әлемге әйгілі Астана болып жатыр. Экспо өтіп жатыр. Дүниежүзі Азия бойынша бірінші рет. Бәрі құтты болсын. Қазақстанымыз көркейе берсін, Астанамыз одан да көркейе берсін деген тілегімді айтамын. Рахмет көп-көп, сәттілік тілеймін сіздерге, демалыстарыңыз жақсы өтсін. Тағы да мерекелеріңізбен. Құрметті көрермендер, сіздер де қап қалмаңыздар. Біз бүгін күні бойы тікелей эфирдеміз және осы Астана көшелерінен Астанада өтіп жатқан іс-шаралардан тікелей қосылымға шығамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Рахмет әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде.
Рахмет, Ботагөз. Әріптестер, көрдіңіздер, құрметті көрермендер, 13 жылдан кейін Астанаға қайта оралып, шынымен де біздің қонақтар таң қалып тұрған секілді. Ал енді кезек Иринада, әуежайда күтіп тұр екен. Халықаралық әуежайдан Иринаға сөз тізгінін берейік. Ирина, сөз өзіңде. Әріптестер, дәл қазір мен Астана қаласындағы халықаралық әуежайдамын. Жалпы осы жазда әуежайға келушілер саны 30%-ға артқан. Ал бүгін 6 шілде күні елордамыздың туған күнінде ол көрсеткіш тіпті өсет деген сенімдіміз. Елордамыздың туған күніне ағылып келіп жатқан қонақтар өте көп. Дәл қазір олардың бір тобы менің жанымда деп нық сенімін айта аламын. Жалпы қай қаладан ұшып келдіңіздер? Алматы. Алматыдан. Бүгінгі мерекемен біріншіден шын жүректен өздеріңізді құттықтаймын. Қандай жоспарлар бар? Жоспарлар, Астанаға бірінші келіп тұрмыз. Міне Астананың салқын самал желімен деген күнде сондай тамаша деген салқын деген қуаныштымыз деген. Негізі бірінші рет осы Астанаға тойға келіп жатырмыз жоспарлап. Сосын екінші экспоны аралаймыз деген жоспарда. Сол бақыттымын Астананы көргенімізге деген міне. Енді бүгіннен бастап қыдырамыз Астанада. Бұл жерде барлығы келушілер ма, жоқ әлде арамызда күтіп алушылар бар ма? Жоқ, келушілер бәрімізде осы Астанаға келдік. Бүгін көруге Астананы... Күтіп алушылар қадырдан тыс дейсіздер ғой. Иә, Астананы міне деген сол қуанышымен құттықтайық деп деген сол бар шын жүрегімізден осы Астана Астана болып дами берсін. Қуаныштымыз. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Бүгін енді Астана мерекесі астаналықтарға бар қазақ қауымына құтты болсын. Біз бүгін жалғыз Астананың мерекесі емес, мына жарқын баламыздың тойына келіп отырмыз. Барлық туысқандарымызға сәлем берсем бола ма? Паша поле чудес дегендей с кораблями на бал келіп. Бұл тойда арнайы ырымдап, дәл осы күнге беріліп қойып жатырсыздар ғой. Именно осы күнге бір жарым ай, даже 2 ай бұрын турлап белгілегенбіз. Сол мама, апа, сәлем. Менде мына астаналықтарды мерекесімен құттықтаймын. Мына біз бүгін Астананың әуежайында жарқын деген құда бала менен Абылай деген балдызым күтіп алып, ризамын. Осы тойды осы күнге сәйкес келтірген құда балам жарқынға рахмет айтамын. Енді қазақ халқы сонысымен де ерекше ғой, бауырмал. Ешқашан қонақтарымызды біз өздері келмейді, міндетті түрде күтіп аламыз. Иә, барлығы солай. Ендеше сіздердің бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, Астана күні мерекесі құтты болсын дейміз. Бүгін көтеріліп жатқан шаңырақ осы біздің елордамыздай әдемі, тұғырлы, әдемі және шаңырағы әрқашан биік әрі берік болғай деп тілейміз. Көп-көп рахмет. Неке, қымбатты көрермен қауым, баршаңызды тағы да бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Халықаралық әуежайдан жалынды сәлем. Келушілер саны өте көп. Біз ары қарай қонақжайлық танытып, барлық қонақтарымызды күтіп алуға тырысамыз. Әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Ирина. Сені студияда асыға күтеміз. Иә, кезетіп кел енді, көрдің ғой. Біздің шынымен де құрметті көрермендер, елордалықтардың көңіл күйі өте күшті десек те болады. Өйткені себебі бүгін мейрам, мереке. Сіздерді де шын жүректен құттықтаймыз. Ал қазір әсем әнге кезек берсек. Бүркіт пен Айша қарапайым қазағым деп әндетеді сіздер үшін. Жайна достар, жайна адалам, жүрегім, нәзік ғажабым. Қарапайым қазағым, ай мен көлім, ай малағым, жайна достар, жайна адалам, жүрегім, нәзік ғажабым.
Я еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деген тілекпен біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгін бізде мерекелік шығарылым елордамыздың туған күні. Студиямызда кереметте көңіл күймен келесі мейманымызды қарсы алдық. Таныстырып өтейік. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Кенжеғали Мыржықбай ағамыз студиямызда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Мейрам құтты болсын, астана күні дегенмен. Қайырлы таң. Енді тәуелсіздік таңы құтты болсын. Қазақтың таңы құтты болсын. Астана таңы құтты болсын. Сендердің таңдарың құтты болсын. Баян сұлу ғалымжан. Өйткені таңмен таласа құлқын сәріден қазақша айтқанда. Мен мысалы сенде өздерің шақырғаннан кейін төрттен бұлай қарай ұйықтай алмадым. Ұят қой енді. Кешігіп қалмаймын деп. Сендердікі расында еңбек. Күнде осы сағат 7-ден 10-ға дейін бүкіл жақсы жаңалықтар мен әттегенейлерін бүкіл қазақ халқына жеткізіп тұратын. Рахмет, рахмет аға, көп-көп. Ал енді аға, 1996 жылы Алматыдағы Абай атындағы опера театрының әншісі, жетекшісі әншісі болдыңыз. Енді сол кезде өнер адамдарының ішінде Астанаға алғаш келдіңіз. Енді осы жайында айта отырсаңыз. Айтайын. Қалай болды? Ол тарихи. Ол енді алыстан бастайын. Ол қызық жағдай болды. Мен 96 жылы жайнап тұрған кезім, сайрап тұрған кезім, жас кезім, жанында концерт мейстерім бар. Иә, жас кезім 40-тың ішіндегі. Ирина Филинкова деген концерт мейстерім бар. Ол кезде мынандай жоқ. Шығасында жанды дауыспен орындайсың. 18-ші мамырда осында гастроль келді. Есіл, Атбасар, тағы бірнеше ауданында болды. Оның кейін ол кезде қазір конгресс қол. Дворец Селенников. Сонда бердім, оның қазір өтеміз атындағы пионерлер сарай сонда бердім, Пет колледжде бердім. Содан енді қайтар кезде 23-ші мамырда президент жарлығы шықты. Ана университет, педагогикалық университетпенен СИСИ дейді ғой, соны қосып инженерлік институты Евразия ұлттық университеті құрылсын деді. Оның енді кетіп бара жатқаннан кейін сәлем бере кетейін деп Алматыдан білуші Амангелді Құсайынов деген тұңғыш ректоры осы Евразия университетінің президенттің тұңғыш университеті ғой құрғаны. Сәлем барып едім. Енді өзі спорт шебері сөзі де ісі де тез маған кірген бетті әкен жағалы атың бар, затың бар. Давай, сен маған керексің. Мұны жақ мұзфак бар, енді немен қанша жүресің деп. Осында мұна олашақ астанына сендерген мен кім келеді? Кел деп сөйдеді. Сасық болдым мен біз әлі көрейік, ақылдасайық деген сөз үйреніп қалғаным қызы. Келсек те. Ойландысыз. Ойланды. Оның кейін мен айттым, ойбай енді қалай болар екен тақыр жерден. Мен ана өнер операның әншілерім шақырып білейін мұнда кәдімгідей онда біз көтерейік концерттік вариантты қойық операға шақырып бәрін үй беріп осылай тура шарт. Кадил Кадыр шақырып алды да ол кезде Талғат Асылұлы Мамаш министр соған переводпен Мыржықбайды университетке сарт еткізді. Сағат августтың 30-ында осында боласың. Августтың 30-ында 30-дан болдым, содан міне қызмет істеп келе жатырмын. Евразия университет, оның кейін бір жылдан кейін елге елеулі мемлекет қайраткері Жәнібек Кәрібжанов әкім болып келді. Оған дейін мына Ақмола, Целиноградта Гартман, Морозов, Браун дегенде қазақ болмаған. Соның кейін ол мені шақырып алды тағы. Кенжеғали, сен ана енді оқыдым газеттен. Ақмола өнері өксіп тұр деген. Сен өнер адамысың ғой. Педагогтік ешқайда қашпайды деп филармония ашты, соның директоры қылды. Оның кейін жанталасып, мына жерге 17% қазақ ол кезде. 17%? 17%. Кейбір енді ана рухани орта жүрген адам, енді бір ақсақал деген адамына барып көшеде сен ассалому алейкум десең, здрасте дейді. Енді қайтсын, енді орыс болып кеткен ғой психолог. Содан ұлт аспаптар оркестрін құрдым. Қазақиландырым керек қой, 60 адамнан тұратын. Былайша айтқанда жоқ жерде үлкен дүниені орнаттыңыз. Иә, әншілерді жасақтадым. Сөйтіп, мына қазіргі сол филармония 3-4 қана ұжым еді, 10-нан астам ұжым бар, үлкен ұжымға айналды, атшыға бастады. Соны 98-ші жылы тұңғыш рет екінші музыкалық вуз ғой енді жоғарғы оқу орны. Айман Мұсақаджаева музыка академия ашты, соны енді тәжірибең бар, атағың бар. Осы ән салу кафедрасының меңгерушісі болып шәкірт дайында деп шақырып алды 98 жылдан бері. Соны шәкірт дайындадым. Сол осы бірінші келгенімді елеп ескеріп отырып 2004 жылы ақпанда
11 ақпанда елбасы қабылдады. Тұңғыш алғаш келген өнер адамы ретінде 20 минутте сөйлестік. Сонда Муз академия ауыл балаларын тарту, оның болашақ Астананың ғимараттары өнер адамдар жайында әңгіме болды. Оның кейін айта кетті, құрмет президент, мына жерден де өзіңіз білесіз, бүкіл дүниежүзін аралап жүріп, вокзалдың жанында тұрған Күләш Байсейітова атындағы театр. Қалай болады осында енді үлкен айғайлатып шіркін Астананың төріне салсақ. 11 концерттік зал керек. Өнер адам ретінде мен айтып отырмын. Сұсыңызды айттыңыз. Ол сайтты ол да болады, бұйырса оған да жетерміз. Міне жеттік. Астана опера мен шәкірттері мән салады. Қазақстан енді әрбір өнер ордасы елорданың қақ төрінде. Қақ төрінде. Арманыңыз орындалды. Арманым орындалды. Өнер адамдарының бұл жағынан өкпесі жоқ. Дұрыс айтасыз. Енді Кенжеғали мырза, енді елордамыз басталған уақытта, елордамыз құрылған уақытта куә болдыңыз, өсіп өнгеніне куә болдыңыз. Осы елорданың дамуы туралы айтып берсеңіз сол кезде. Ой, бұл енді біреу сенер, біреу сенбес. Алғаш келгенде батпақ, қазір асфальт қой, газ жоқ, ыстық су жоқ. Светті мына районда берсе, жарықты мына районда беру, кейде жуына алмай, сақалымызды қыра алмай барамыз жұмыс. Ондай да көрдік. Әрбір ғимараттың алдында кіреберісінде мынандай темірде астау тұрады, соны аяғын жуып кіресің, батпақ қой. Қазір адам сенгіз. Кейбіреуді қарсаң, Астана бір бұлай түсе саған сияқты, қанша еңбек жатыр мұны. 20 жылдың ішінде не бәрі 21 жылдың ішінде, 96-та келдім. Әрбір ғимараты бір өзің балаң сияқты болып көрін, салынады. Балаң сияқты. Көз алдыңызда салынды. Көзің қуанады, көңілің өседі мынандай. Дәл осы отырған жеріміз бұрын сардала болатын, қарсақ жортқан. Мынандай дүние керім. Екі жиқы салынған талғамсыз бұрынғы Ақмоланың үйлері, қазір үлкен-үлкен үйлер салынды, соның көлеңкесіндегі білінбей қалды. Енді Еділдің бойы ен тоғай ел қондырсам деп Ермахамбет армандап кеткен ғой. Есілдің бойына елбасы ел қондырып жатқаннан кейін идеясын қолдап, тұңғыш өнерпаз ретінде мен келіп едім рас. Қандай тамаша. Осындай енді тарихи жағдайларды бастан кешкен осындай тарихи тұлғамен кездесу біз үшін де үлкен мәртебе. Бүгінгі мереке құтты болсын. Және елімізде үлкен тағы да шара өтіп жатыр ғой, халықаралық деңгейдегі экспо көрмесі. Енді Әміре Қашаубаев атамыз әлемді мойындатып Париждегі экспода ән салса, дәл сол дударайды бүгін сіз бізге орындап бересіз деген үміттеміз. Нанғаш қалай тұспа түс көп отыр. Әміре Қашаубаев алғаш Қыз Жібекті операда оғыз істеді, мен істедім. Сонда Қыз Жібек премьерасы ертең болады деген күнде КГБ-ның жендеттері өлтіріп кеткен ғой. Париждан салды. Мен сол Төлегенді орындау керек еді, бірақ Қанабек Байсейітов орындап кетті, сонымен тарихта қалды. Мен де Төлегенді орындаған адам. 30-дан астам партия айттым. Жаңа өздерің айтқандай. Енді Әмір атамыз арасында Париждің төрінде ән салса, жаңағы дударай әні де бар, сонда орнатқан. Мен үшін өнер жалғастығы ретінде. Мен үшін ол құрмет, Әмірені еске алып, енді қақ төрінде Астананың бүкіл әлем көз тігіп отыр ғой, назар аударып отыр. Облыс облыстан халықтар келіп көріп жатыр, қуанып жатыр, тамсанып жатыр, таңданып жатыр. Қызық, кейбіреулер өмірі Астанаға бірінші осы экспоның арқасында келіп қалдық дейді. Расында делегациялар келіп көріп тамаша, ой қандай бақытсыңдар, Астанада тұрасыңдар, ой мынау қандай бір шаһар. Бүгін жаңа темір жол вокзалына барып дәл сондай адамдарды кездестірдім. Енді бұл енді былайша айтқанда бұл шаһар елбасының ерлігі ғой. Астана бүгін. Рахмет, рахмет аға. Ендеше қонақ кәдеңізбен дұғарай әнін біздің көрермендерімізге арнап шырқап берсеңіз. Мархабат. Жақсы.
Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Кенжеғали Маржықпай ағамыз. Аға, рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Мереке құтты болсын. Рахмет. Құрметті көрермен, шағын аңдатпадан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар. Жақсы. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде таң шолпан. Бүгін бізде мерекелік шығарылым. Құрметті көрермен, біздің тосын сыйларымыз әлі де таусылған жоқ. Қолымыздағы алғыс хаттарын көріп тұрсыздар. Бұл алғыс хаттарды қазір өзіміздің кереметтей көрермендерімізге табыстайтын боламыз. Ал ең әуелі. Иә, құрметті көрермен, таң шолпан бір ай бойы баян айтқандай, бұл менің қалам байқауын өткізген еді. Республикамыздағы барлық қалалардың көрнекті орындарын түгендеп, тарихи нысандарына шолу жасадық. Өңірлердегі әуесқой тілшілерден түрлі видеолар келіп түсіп, біз барлығын эфирден көрсеттік және сәлден кейін жеңімпаздарды хабарлайтын боламыз. Ал оған дейін байқау қорытындысы жайында әзірленген бейне шолуды тамашалайық. Ал біз жаңа байқаудың басталғандығын естеріңізге саламыз. Байқау «Бұл менің қалам» деп аталады. Құрметті көрермен, өзіңіз тұратын қаланың ең көрікті жерлерін видеоға түсіріп, біздің электронды поштамызға жолдасаңыз болады. Сүрілген видеоның ұзақтығы 1-1,5 минуттан аспауы қажет. Сіз тұратын қаланың қандай ерекше жерлермен мақтануға болады. Сіздер ұсынасыздар, ал біз көрсетеміз. Ең үздік бейне жазбаны әдеттегідей алдағы уақытта анықтайтын боламыз. Таң шолпан бағдарламасы маусым айынан бастап көрермендер арасында «Бұл менің қалам» атты байқау өткізді. Шарт бойынша қатысушы өзінің тұрып жатқан қаласының көрікті жерлерін, көрнекті орындарын бейне жазбаға түсіруі керек. Редакция қоржынына еліміздің әр аймағындағы қала тұрғындарынан 50-ден астам видео келіп түсті. Олардың ішінен іріктеліп алынған бейне жазбалар тікелей эфирден көрсетілді. Бүгін 100-ден жүйрік шыққан 8 қатысушы жеңімпаз атанбақ. Орта арнаулы оқу орындары, жалпы білім беретін музыкалық спорт мектептері, кітапханалар, кинотеатрлар.
Байқау аясында еліміздегі сәні мен сәулеті жарасқан қалалар жан-жақты таныстырылды. Ғажайып ғимараттар мен киелі өңірлер насихатталды. Мәселен, Алаштың астанасы болған Семей жері, Петропавл қаласындағы Абылай ханның резиденциясы мен ескерткіші, Тараз қаласындағы Қарахан, Айша бибі, Шоқай датқа тарихи мәдени ескерткіштер мен басқа да шаһарлар көпшілік назарына ұсынылды. Осылайша көрермендер еліміздің көрікті қалаларының бейне галереясын жинақтауға үлес қосты. Байқау жеңімпаздары екі номинация бойынша анықталды. Үздік түсірілім және патриот тұрғын аталымы. Үздік түсірілімде бейне жазбаның сапасы мен түсіру шеберлігіне мән берілсе, патриот тұрғын аталымында қатысушының сөз саптауы, туған жерін таныстыру мәнері назарға алынды. Жазира Елғонова, арнайы Таңшолпан үшін. Ал енді дәл осы бұл менің қалам байқауын, байқауының үздіктерін анықтасақ, мәтінді. Үздіктер бізде 8 адам. 8 адам жаңағы екі аталым бойынша жеңімпаздарға мынандай асханаға қажетті, өте қажетті дүниені бағалы сыйлығымыз бар. Бағалы сыйлықтарымыз бар. Бұл біздің үстелдің үстінде біреу ғана тұрғанмен, біз марапаттайтын 8 адамға да дәл осындай бағалы сыйлық табысталатын болады. Сондықтан да біз алдын ала жеңімпаздарды құттықтаймыз. Сонымен Қазақстан ұлттық арнасы Таңшолпан бағдарламасы ұйымдастырған бұл менің қалам байқауына қатысып, ерекше түсірілім жасаған Жайна Тәттімбетова марапатталады. Тамаша, құттықтаймыз. Дәл осындай мәтінмен Айсұлу Әзімхан қызы да марапатталады екен. Айсұлу, құтты болсын марапатыңыз. Дәл осындай алғыс хатпен Жұлдыз Сенбаева марапатталады. Марапатыңыз құтты болсын, Жұлдыз. Дәл осындай алғыс хатпен Ғалия Малдыбаева марапатталады. Үздік бейнесюжет жасаған екен. Тағы бір ерекше түсірілім жасаған келесі марапатталушымыз Сұлужан Шаймерденова. Сұлужан, жеңісіңіз құтты болсын. Еркебұлан Болатханов та үздіктердің қатарында, құтты болсын. Және ерекше түсірілім жасаған келесі жеңімпазымыз Назерке ханым Семейден. Назерке Семей. Бұл аты жөн екен, кешім өтінем. Өте ерекше аты жөн. Ал және соңғы жеңімпазымыз Әсел Иманбаева есімді көрерменіміз. Барша марапат иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Бағалы сыйлықтарыңыз бен алғыс хаттарыңызды Таңшолпан бағдарламасына хабарласып, алып кетулеріңізге болады. Тағы да құттықтаймыз. Иә, құрметті көрермен, Таңшолпан өз көрерменін таңдандырудан жалыққан емес. Сондықтан алдағы уақытта да ұйымдастырылатын байқауларымызға белсенді атсалысып, осындай кереметтей сыйлықтарға ие болуға шақырамыз. Ал енді біз бағдарламамызды кереметтей сүйіншілі бір бейнесікпен жалғастырсақ. Иә, Астана қаласында 40-қа жуық жас отбасы Астана күніне орай отау құрған екен. Ендеше біздің тілшіміз сол жерде сол қуанышқа куә болып қайтып көрейік. Бүгін Астананың шуақты күнінде, Астананың туған күнінде 38 жұп неке куәлігін алды. Біз жас жұбайларды құттықтаймыз. Қала күні қарсаңында неке куәлігін алу жас жұбайлардың арасында кең таралған дәстүр. Некесін қидыруға ниет білдірген жұптардың жас мөлшері 18-ден 40-қа дейін. Қуанышты сәтті бөлісуге жас отбасыларды қолдап, жақындары, достары, ата-аналары келді. Құттықтап келгендер қатарында өнер иелері де болды. Сіздер ақкөйлек кию мүмкіндігіне ие болып отырсыздар. Және де осындай керемет күні ақкөйлек киіп отырсыздар. Мұның өзі үлкен тарих қой деп ойлаймын. Бұл шара 2008 жылдан бері өткізіліп келеді. Егер де осы уақытқа дейін әр жұп жеке салтанатты қаласа, бүгінде мұнда бірнеше жұп некелерін қидырып отыр. Жүздері шаттыққа толы 40-қа жуық қалыңдық той көйлегін киіп, күйеу жігітімен болашаққа қадам басқанын көретін кез сирек кездеседі. Бұл шынында да өте әсерлі. Қазіргі кезде халық арасында осындай атаулы күні некесін қию өріс алып келеді. Салтанатты сәт Экспо 2017 көрмесінің өткізілуімен тұспа түс келгендіктен жас жұбайлар серуенді көрме аумағында фотосессиядан бастады. Неке куәлігін алған соң дәстүр бойынша көкке шар шырған оларды фуршет, естелік сыйлықтар мен кәдесыйлар күтіп тұрды. Бас жүлде теледидар, Бурабай және Түркияға жолдама болды.
Шын мәнде біз бүгінгі күнді арнайы Астана күніне екеуміздің некемізді қисақ деген жоспар болған жоқ. Осыдан бір ай бұрын өтініш бергенбіз. Дәл осы Астана күні қарсаңында 5-ші күні біздің неке қию туралы куәлігіміз дайын болды. Елорданың туған күнін қарсаңында шаңырақ көтеру бізге қосымша жауапкершілік сыйлайды. Себебі біздің бүгінгі қуанышымызды ел, жұрт, күллі Қазақстан көріп жатыр. Енді бізге тек қана шаңырақты биік, отбасыны берік қылу керек. Ата-анамыздың, достарымыздың үмітін ақтау керек. Жыл сайын өтетін жас жұбайлардың салтанатты мерекелік неке қию рәсімі биыл 10 рет ұйымдастырылып отыр. Осы 10 жыл ішінде 500-ден астам жұп елордамызда шаңырақ көтерген. Арайлым Ғайысқызы, Есенбек Әкімбай, Айгерім Бекбергенова, Арнай Таңшолпан. Астана туған күнімен біз бақыттымыз! Еліміздегі әр шаңырақ бақытқа, шаттыққа кенеле берсін деген тілекпен біз бағдарламамызды аяқтайтында уақытқа жақын қалыппыз. Бүгін күні бойы ұлттық арна халықтың арасында болады, халықпен бірге болады. Яғни 10:40-та біздің әріптесіміз Жансерік Берқазыұлы пирамида маңынан сіздермен тікелей қосылымға шығады. Сондай-ақ күні бойы біздің әріптестеріміз қаламыздың ең көрікті нысандарынан сіздермен жолығатын болады және де тікелей хабар тарататын болады. Ал құрметті көрермендер, біздің әріптестеріміз, ұжымдастарымыз және де Олжас, Данияр, Гүлнұр ханым жүргізушілер бізді сыртта күтіп тұр. Қазір сіздерге ән жолдайтын боламыз. Ал Ирина да келіп қалған. Ирина да әуежайдан келіп қалған екен. Ендеше Иринаны ертіп біз әріптестерімізге қосылайық. Сіздерді Елорда күнімен тағы да құттықтаймыз.
Астанамыз жарқырап, жайнай берсін. Ұлы даланың алтын бесігіне айналған елордамыздың туған күні құтты болсын. Тағы да мереке құтты болсын. Ертеңгі эфирде жүзгенше сау саламатта болайық.